бастайын деп отыр. Барлығымыздың құрметтейтін апайымыз Бағдан апай Момынова, филология ғылымдарының докторы, профессор. Ол кісі міне бұйыртса енді осы грамматика бөлімінің меңгерушілігінде қазақ грамматикасының қызығушы жастарының қазір сол жастарды дайындап, әзірлеп, білімдерін жетілдіріп, сонда сол жолда үлкен еңбек атқарғалы отыр. Бағдан апайымыз өте жан-жақты сан саланы меңгерген маман. Оның дәлелін келтірудің өзі артық, бірақ мен бір нәрсені осы қазіргі оқырман қауымға айтып кеткім келеді. Бағдан апай Қазақстан Республикасы қазақ жазуын латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссияның жанындағы орфографиялық жұмыс тобының мүшесі. Осы жұмыс тобы құрылғаннан бері тынбай еңбектеніп келе жатқан апайымыздың бірі. Бүгінгі оқысының тақырыбы Қазақ газеті Ахмет Байтұрсынұлының төте жазуы сыналған алғашқы басылым деп аталады. Бағдан апай, сөз өзіңізде. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгінгі демонстрациямды қостым, көрініп тұр ма экраннан? Көрінбейді ма? Апай, экраннан көрінбей тұр. Бастым шықпай жатыр. Ботам, апа. Енді көрінді ба? Көрінді ғой, солай ма? Көрінді, көрінді. Көрінді. Бүгінгі... Апа, бота. Кене үлкейтесіз ба? F5-ті басып, F5-ті басып, және өзін үлкейтесіз ба? Қазір үлкейтем. Саламатсыздар ма? Үлкейді ма, Құралай? Я, рахмет. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Қазақ газеті Ахмет Байтұрсынұлының төте жазуын алған алғашқы басылым деп аталады. Енді Қазақ газет туралы мәлімет осы тәуелсіздік алғаннан бері көп адамға таныс бола бастады. Мысалы, біздің ұрпақ Қазақ газеті Ахмет Байтұрсынов, я болмаса Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытовтардың есімін білмей өскен ұрпаққа жатамыз біз. Ал қазіргі жас ұрпақтың қолында көп мәліметтер бар. Енді мен мына нәрсені айта кеткім келеді. Қазақ газеті туралы осы репрессияланған зиялылардың мұралары ашыла бастаған кезде алғашқы болып түрлі ғылыми жұмыстар қорғала бастады. Сол алғашқы болып Қазақ газетінен ғылыми жұмыс қорған адамның бірімін 97 жылы қорғалды. Кандидаттық диссертация Қазақ газетінде қоғамдық саяси лексикаға байланысты. Кейін қарап отырсам, Қазақ газетінде мына әсіресе академияға келгеннен бері Қазақ газетіндегі жазу, ондағы емле мәселелері, тыныс белгілері, грамматикалық құрылымы Қазақ газетіндегі мәтін бұлардың барлығы да әлі толыққанды зерттелмей жатыр екен. Сондықтан бұрынғы зерттеулерге, лексикалық зерттеуге енді осы жаңағы айтылған салалар, тіл деңгейлері бойынша тағы да зерттеулер қосу қажет екендігі байқалды. Енді мен жазудың тарихынан азғантай сөз ете кетейін. Қазақ газет туралы мен сәл кеңірек тағы да айтамын. Енді жазудың тарихында қарап отырсақ, жазудың түрлері экрандарымызда тұрғандай пиктография, идеография, логография дейтін үлкен-үлкен салаларға бөлінеді. Бірақ адамзат тарихында адамзат қашанда жазуды жеңілдету, жазудың бір типінен екінші жетілген типіне көшіру дейтіндігі үнемі жүзеге асырып отырған. Сондай жаңағы ұмтылыстардың жетілдірудің нәтижесінде қазіргі фонографиялық жазуға таңбалардың көптігінен олардың азаюына қарай эволюциялық даму сатыларын адамзат басынан көшірген. Ондай жазу типтерінің соған орай жазу типтері
қалыптасқан ол мына экрандарыңызға тұрғанда фразографиялық жазу, логография, морфемография, силлабография және фонография немесе фонемография дейтін жазу түрлері. Әр жазудың өзінің ерекшелігі бар. Біздің қазіргі жазып жүрген жазуымыз ол дыбыстық жазу немесе бір дыбысқа бір таңба дейтін принцип ұсталып қолданылатын жазу болып табылады. Бұл кейде әріптік жүйе деп аталады. Бірақ енді қазақтың мәдени тарихында қарап отырсаңыздар, қазақтың жазуы мына ислам діні енуімен байланысты, Құранның біздің өмірге кіруімен байланысты, жалпы Орта Азияда оның ішінде Қазақстанда, қазақ жерінде қадым жазуы болған сіздер білесіздер. Көзі ашық оқыған біздің зиялыларымыздың барлығы осы қадым жазумен таныс болған, яғни жазудың шағатайлық жүйесін меңгерген адамдар болған. Ал бұл жүйені оқып, танысу өте күрделі. Осы менің алдымдағы өткен лекцияларда айтып кетті. Жазу бұл жүйе, қадым жүйесі күрделі деп. Неге? Себебі бір дыбыс үш түрлі позицияда аңлау басында, ортасында, соңында. Видео түскен болса айтса. Айыру өте қиын болған. Сондықтан енді балалардың алдында дәріс өткен мектеп ұйымдастырған Ахмет Байтұрсынов бұл жазуды үйренудің қиындығын білген сияқты. Сондықтан жаңағы оқыған ескі қадым жазуы бұл кешегі ғалымдар айтып кеткенде квази әліпбилік жазуға жатады. Себебі қадым жазуында таңбаланған дыбыстардың барлығы дауыссыз дыбыстар болған, немесе бұны консонантты әліпби дейді. Консонант дегеніміз дауыссыз дыбыстар екенін білесіздер, вокал дыбыстар бұлар дауысты дыбыстар. Таңбалар дауыссыз дыбыстарға беріледі және дауысты дыбыстардың дыбысталуы осы көбінесе сөйлемдегі интенцияға байланысты айырылып отырған, яғни сөйлемді оқу барысында дауысты дыбыстарды орнына қойып айтып кету әдеті қалыптасқан. Енді қараңыздар, бұл квази әліпбилік дәуірді тек қана қазақ жері, Орта Азия емес, бүкіл Европа халықтары да басынан кешірген. Соның арқасында, мысалы, жаңа квази әліпбилік таңбаның қиындығын білген европалықтар, әрине бұл жерде діннің де қатысы бар, қосымша таңбалар, айырушы таңбалар ойлап шығарған, ол айырушы таңбалардың арқасында жаңа диакритикалық таңбалар дүниеге келген. Диакритикалық таңбалар біздің Орта Азия, қазақ жеріне қарап отырсаңдар, қадым жазуында да мына экрандарыңызда тұр. Қызылмен белгіленген әріптердің төбесіндегі мыналар таңбалар, бұлар диакритикалық таңба деуге болады. Бұлардың төрт түрлі таңба болған, әр төрт таңбаның өзі іштей бірнеше жіктеліске түскен. Олардың барлығын фатха, хамза деп мен айтып жатпай-ақ қояйын. Олардың барлығының да өзінің дыбыс жеткізудегі рөлі болған. Енді мына мен экрандағы бұл үзіндіні әдейі қызылмен белгілеген әріптерді көрсін, қосымша таңбалардың қандай болатындығын түсінсін деп бұл белгілерді таңбалардың үстінде орналасқан, кейде астында мына қарап отырсаңыздар, астында болатындығын көру үшін ғана беріп отырмын. Бұл қадым жазуынан ертедегі біздің суби сұлтандардың бір-біріне жазған хаттарынан, Қытай еліне жазған хаттарынан алынған үзінді. Енді консонантты әліпби немесе квази әліпби бұл қиын оқуға, балаларға оқытуға қиын болған түсінгеннен кейін бұл Ахмет Байтұрсынов мектепте дәріс бере жүріп өзінің жаңағы бұл әліпбиді жетілдіру керек екендігін, бұған реформа жасауды түсінгендіктен жаңағы өзінің жаңа емлесін немесе жаңа жазуын ойлап тапты. Бұны жәдит
şey деп атайды, жадит жазу дейді. Кешегі айтып кеткендей, біреулер усул сотие дейді емлесі, біреулер усул хатие дейді. Дұрысы енді Қазақстанда менің білетінім усул сотие деп қалыптасып кеткен терминмен аталады. Мына училищелерде сабақ береді, бастауыш мектептерде сабақ береді. Сондықтан ол кісі мектептің керек жарақтары дейтін мақаласында және басқа да мақалаларында оқу құралын және осы оқу құралдарды жетілген жаңа әліппемен жазу керек екендігін түсініп, көптеген жаңа еңбектерін жазғанын білесіздер. Бұл әліппеде кешегі айтып кеткендей, мен енді барлығын қайталап айтып жатқым келіп тұрған жоқ, 24 әріп, оның ең үлкен ұлы жаңалығы ретінде ғалымдар Байтұрсыновтың дәйекшіні енгізгенін айтады. Дәйекші бұл дәйекші, кешіріңіздер, дәйекші жіңішке дыбысталатын, жіңішке дыбысталатын сөздердің алдына қойылатын таңба. Бұл таңба көптеген қиындықтардан құтқарған. Ал енді қандай еңбектер жазды, қандай мақалалар жазды дейтін болсақ, 12 жылы алғашқы әліппе оқу құралын, содан кейін барып Айқап журналына бастап ол кісі дайындыққа кіріскен, жазу тәртібі, кейіннен Қазақ газеті ашылғаннан кейін жазу мәселесіне арналған мақалалар, сериялы мақалаларды жазған. Қараңыздар, енді бұл жазу несімен халыққа жақты? Біріншіден, ескі араб жазуының кемшіліктерінен біраз адаланған жазу болды. Екіншіден, қазақ тілінің табиғатына жақындатылған жазу. Бұл жерде бірден айта кету керек, кез келген тілдегі дыбысты әліппе еш уақытта сол күйінде барлық дыбысты жеткізе алмайды. Өйткені жазу немесе әліппе, алфавит тұрақты, тіл жанды, ол үнемі өзгеріп отырады. Сондықтан бір енгізген алфавитті мысалы Германияда 400 жылдан бері қарай бір алфавитпен жазып келе жатыр. Ал жазу бұл техникасы тұрақты да, тіл өзгере береді. Жазудың әсерінен, ауызды сөйлеу тілінің әсерінен жазу өзгеруі мүмкін. Ал жазу дыбысталу жазуға әсер ету мүмкін деген сияқты осындай екі жақты процестер үнемі болып отырады да, тіл жанды құбылыс ретінде түрлі өзгерістерді өзінің бойына қабылдап отырады. Бұл лексикология бойынша да, фонетика бойынша да, басқа тіл тіпті морфологияның өзінде өте тұрақты сала болып есептелетін. Онда да өзгерістер болады, жиі болмағанмен, түбегейлі болмағанмен, жүйені өзгертпегенмен де өзгерістер болып жатады. Сондықтан әліппеге осы тұрғыдан қарау керек. Тілдегі әліппе еш уақытта дыбысталатын немесе әрбір ұлт өкілі өз шығаратын дыбыстың барлығын қағаздың бетіне түсіруге келгенде қауқарсыз. Сондықтан әліппе жетілдіріліп отырады, кезең-кезең сайын оған өзгерістер енгізіліп отыратыны соған байланысты. 1912 жылда әліппеде енгізге жасағаннан кейін Байтұрсынов бастаған зиялылар патша өкіметіне петиция жазып, өзінің қазақ газет шығару қажеттігін мәселе етіп көтеріп, қазақ дейтін газет шығарғанын білесіздер. Қазақ газеті 1913 пен 1918 жылдар аралығында Орынборда шығып тұрды. Бұл 260-тан астам нөмірі жарыққа шыққан бұл газет бүкіл тұтас тігіндісі Қазақтың ұлттық кітапханасында, Алматы қаласындағы кітапханада сақталған. Мен оның осы газеттің жаңағы өзін оригиналын оқып, алғашқы болып ғылыми диссертация қорғаған адамның бірімін. Кейін бұл газеттің тігінділерінің орнына жаңа копиялары қолданыла бастады, немесе қойыла бастады. Сондықтан бұл газет туралы көп деп жазылып жүр. Тілшілер тарапынан да, әдебиетшілер, тарихшылар тарапында олар газетте не қандай лексикалық бастайтын болсақ, лексикасынан өзгешеліктер болды дейтін болсақ, газет негізінен
сол кез үшін маңызды болып саналатын қазақ қауымы үшін өте қажетті қоғамдық саяси лексиканың ең бай қоры жинақталған басылым болды. Бұл қазақ үшін өте маңызды, қазаққа керекті, қазақтың мұң-мұқтажын Россияның Государственная дума дейміз ғой, мемлекеттік думасына жеткізетін орган ретінде болды. Оның алдында шыққан газеттердің көбі аударма газет болса, қазақ газеті жалпы ұлттық тұңғыш басылым ретінде бағасын алған газет. Бұл газет туралы мен осыларды айтқым келеді. Бірақ газетте неге газетте алғашқы басылым деп есептеледі? Жаңағы жазу шыққаннан кейін мен негізінен алған мысалдарымды қазір сіздерге көрсетейін. 15-ші жылғы нөмірлерден, 15-тен кейінгі нөмірлерден алдым. Себебі 13-14 жылдары бұл емле әліпби дегенімізбен негізінен емлені тұрақтандыруға қызмет еткен газет болып есептеледі. Бұл газеттің ішінде қазақ газетінде әліпби қазақ әліпби ғана емес, қазақ әдеби тілінің нормалары тұрақтала бастаған, нормалар көрінген газет болды. Алғаш рет қалыптанған немесе кодификацияланудың жазба тілдегі жүруі алдыңғы газеттерде болды деп айтамыз ғой. Негізінен таза қазақ тіліндегі жалпы ұлттық басылым болғаннан кейін кодификацияның керемет бір жақсы үлгілері осы қазақ газетінде орын алды. Сондықтан қазақ газеті әдеби тілді қалыптастырушы Байтұрсынұлының әліппиін елге таныстырушы және емлені жүйелеген соған қызмет еткен газет болды. Ал 15 жылғы нөмірлерді неге алдым? Өйткені алдыңғы жылға қарағанда 15 жылда жазу кәдімгідей қалыптасып қалған кез болғандықтан алып отырмын. Бұл мен басқа жылдар емес, 20-шы жылдар емес, 30-шы жылдар емес, 15-шы жылдар, яғни әліпби жазылғаннан кейін жаңағы емле түзіле бастаған кездегі осы қазақ газеті соны жеткізуші орган ретінде таныту үшін ғана сіздерге осы жылдарды алып отырмын. Енді қазақ газетінен алынған мәтін алдарыңызда тұр. Алдарыңызда тұр. Бұл төте жазудың 15 жылғы үлгісі. Біздің мына төте жазуды өздеріңіз білесіздер, Қытай диаспорасы ирегента деп атаймыз кейде, пайдаланатын бұл жазу, яғни ғұмыры қазақтың тарихи мәдениеті мен қазақ өлшемімен алғанда кәдімгідей ұзаққа созылып отырған жазу болып отыр. Бұл әлі күнге дейін қолданыста шықпаған жазу. Бұл жазудың қандай қиындықтары бар қазіргі қазақтар үшін? Қазақ газетін мысалы Қытайдан қазақтар бірден оқып кету қиындық тудырады. Қиындық тудырады, себебі алшақтық бар. Өйткені қазақ диаспорасы қолданылатын төте жазуда біраз өзгерістер болған. Оның емлесі нормалары қазіргі қазақ тілінің нормаларына жақындатылған олардың жазуы. Сондықтан қазақ студенттеріне оқытып байқағанда олардың қиналғанын айта кетуім керек. Ал қазақ газетінде жалпы жапа тармағай ғалымдар жазып жатады. Қазақ газеті бұл шын мәнісінде қазақтың бүкіл заңдылықтары сақталған, фонетикалық заңдылығы анық көрінген, нормаланған, тілмен жазылған деп айтады. Жазу жүйесі жетілген деп айтады. Шын мәнісінде қарап отырсаңыздар, мен енді осыдан кейін мына экрандағы мәтіннен кейін бұл мәтіндердің үлгісін кирилге түсіріп беріп отырамын. Сіздерге қиындық тудырмас үшін. Мысалы, 1916 жылғы 153 нөмірді қараңыздар. 15-16 жылғы нөмірлерден алынады. Осындағы мына тексті қарап, мәтінді қарап көріңіздер. Ғылым жолында кенже қалған біздің жұртқа осы уақытта анау усул жадид, мынау усул қадым деп тартыс қылып оқыту қиын
болған айту керек. Жәдиттің қадымның жанжалы мен өткізетін, менге қарап көңіл аударыңыздар. Жанжал мен өткізетін уақытымыз жоқ еді. Бірақ бұл жазу қазақ арасында көрінеді. Жалпы қазақ жұртында тегіс болмағанмен көп жерде халықты әуре қылып тұр. Ақмола жаңағы дауда айтады, әуре қылып тұр дейді. Ақмола облысы Қызылжар уезі Пресновск волосқа қараған 4-ші ауылдың қазағы Серікбай Мырза Жақсымбет мұғалім ұстап ауылының балаларын жаңа жолмен оқытып келе жатыр екен. Ел ішінде шалам ола жарты маған көрінбей қалып тұр. Жарты сопылар усул жадид харам, оның мұғаліміне ұйып намаз оқу дұрыс емес деген сияқты әңгімелер шыққан білдіретін мақала болғаннан кейін мен хабар болғаннан кейін әдейі беріп отырмын. Сонда бұл жазудың өмірге енуінің өзі үлкен дау мен үлкен күреспен келген екен. Соған қарамастан қазақ жұртшылығы бұл жазуды өте жақсы қабылдады. Әсіресе сол кезде дәріс өткізетін, сабақ беретін мұғалімдер бұл жазуды жақсы қабылдаған айту керек. Газет жалпы дүниежүзі лингвистикасының тарихында, әсіресе қазақ тілінің тарихында әдеби тілді және әдеби тілдің нормасын пәрменді жеткізетін халыққа таныстыратын құрал болып табылған. Енді қазақта Байтұрсынұлының мынандай сөзі бар әдеби тілге байланысты. Әдеби тіл деп ол кісі қазіргі түсініктегі әдеби тілден гөрі ғарабы, парсы сөздер көп кіріскен тіл деген анықтама береді. Яғни ол кездегі әдеби тіл Шағатай тілі болғаны белгілі. Шағатай тілі Орта Азиядағы ортақ әдеби тіл болған. Сол тілді оқу қазақ үшін жаңағы қадым жазумен оқу әсіресе өте қиын болған. Сондықтан қазақтың газетін дейді Байтұрсынов айтады, мына қазақтың қара тілімен жазуға тырыстық дейді. Шын мәнісінде де солай ма? Бұл Байтұрсыновтың айтып отырғаны рас, ол өзінің ниеті, оны өмір бойы өзін соған арнаған, қазақтың қара тілін жеткізуге арнаған, қазақтың қара тілімен халықты сауаттандыруға өмірін арнаған адам. Бірақ газеттің бетін қарап отырсаңыздар, 15-16 бұл ойдың толық жүзеге аса қоймағанын байқаймыз, бірақ үнемі күрес болып отырған. Газетте заманның өзгерісі өте жақсы қамтылған. Газеттің өзінің функциясы, атқаратын қызметі қоғамдағы өзгерістерді жеткізу ғой. Сондықтан бұл газеттің бетінде кәдімгі қазақтың қарапайым сөздерімен бірге жаңа терминдер, орыс тілі арқылы енген еуропа сөздері, көптеген аномастикалық атаулар, жалқы есімдер, кісі есімдері өте көп кездеседі. Сондықтан мына газетте газет арқылы бізге жеткен әліпбиде орыс дыбыстарының пайда болуының бір себебін осы жаңа сөздер байқатса керек. Мысалы 15-ші жылғы 153-ші номерде бұл лингвистикалық мәтін екі түрлі болатыны белгілі. Мен өзгеріссіз бердім зерттеу үшін. Кирилшеге көшірілген мәтінді оқып көріңіздер. Неміс дипломаттары Болгарияны өзіне тартқаны мен тұрмай, гректі де бейтарап қалдырмады деген сияқты. Мына жерде менің экранымда адамдардың есімі тұрды, мен мәнді түгел оқи алмай дәрежеге жетіп тұрмын. Бұлардың көңіл аударыңыздар, Сербияны деген сөзге ны мен ың-ның арасында ы жоқ. Грецияның жазылуына қараңыздар, т мен с сыны берген. Так, оғда оғдалар, уағда деген сөз, оғдасы бойынша дегендегі шыға көңіл аударыңыздар. Және болсу тиіс деген сөзді қараңыздар, екі ұны қалдырдым, өйткені екі ұ жазылып тұр. Тиіс дегендегі екі и, ел тарту дегенге көңіл аударыңыздар. Жығылыс дейтін сөзді қараңыздаршы, бірде бір дауысты дыбыс жоқ. Квази әліпбилік сипаттың өзі осыдан көрінеді. Дауысты дыбысқа таңба берілгенімен анау қадым жазуының әсерін нен әлі арыла алмағаны байқалады бұл газет. Балдан абай, кешірім сұраймын, мына чатта дауыс кішкене нашарлау естіліп тұр дейді.
Микрофонға жақындайсыз ба? А, жақсы-жақсы. Жығылыс дейтін сөздерді тапқан, естілді ме енді? Үшін Франция микрофонға байланысты емес, интернетке байланысты болып. Интернетіңіз нашар істеп. Енді бар. Микрофондарды өшіріп қойсаңыздар, басқаларымыз. Жақсы апай, жалғастырамыз. Жақсы. Сыртқы істегенді қараңыздар, сыртқы министр дегендегі сыны қараңыздар. Жалғыз ғана сы жазылады. Отставка дейтін сөзді қараңыздар. Отставкаға дегендегі ф жазылады. Шықты дейтін сөзді қараңыздар. Ч. Шының орнына ч жазылады. Қандай ономастикалық атаулармен танысты сол кезде қазақтар? Еуропа, Англия, Россия, Түркия, Германия, Стамбул, Дарданил, Мысыр. Кавказ, Балкан, Балкан түбегі. Ал сол сияқты лауазым аттары, ұлттың атаулары өте көп кездеседі. Неміс, солдат, дипломат, министр, отставка, офицер дейтін сияқты. Сонымен бірге араб парсы сөздері көп. Хүкімет, ахлам, хлаф, ғлам, тарф. Тарфи дегеніміз тараф деген сөз. Үміт дейтін сөздің жазылуына қараңыздар. Сонымен бірге сол кездегі жаңалық ретінде қазақтар сол кездің өзінде оф, еф пен фамилияларын тектерін жаза бастаған. Мысалы, Жұманов дейтін фамилия осы түрде жазылған. Жаңа тіркестер сол кез үшін көп. Мысалы, ел тарту, бұл дипломатия деген сөздің сол кездегі Байтұрсынов ұсынған баламасы. Ел тартудан жығылыс табу деген сөз дипломатияны жүргізе алмады дегенді білдіреді. Ынтымақ патшалардың жазылуына көңіл аударыңыздар. Ы сөздің басындағы жоқ. Патша дейтін сөздің жазылуына қараңыздар. Т жоқ, тының орнына д жазылады. Отставкаға шығу. Одақ патшалар, содан кейін Еуропа соғысы дейтін тағы басқа тіркестер көп. Бұлардың көбі гибрид сөздер, гибрид сөздер көбі атаулық мағынада жұмсалатын сөздер болып келеді. Сіздер танысын деп осы мысалдарды келтіріп отырмын. Ары қарай, газетте сөйлем түрлері мен тыныс белгілері болды ма? Әрине, бұл газеттің енді бір функциясы. Сөзіңізді бөлінші тағы да. Мына чатқа жазып жатыр. Мынау слайдтарыңыздың масштабын сәл кішірейтесіз бе дейді. Сәл-сәл. Кейбір сіздердің экранына сыймай жатыр. А, болды. Бұл келмей жатыр-ау дей ме? Мына бізге слайдтарыңыздың иә. Мында жазыпты. Қазір мен мына демонстрация экранына мен көрейін. Бірақ мен кішірейте алмай отырмын ғой. Жаңа үлкейту керек деп тастап бердім. А, керісінше осыдан жақсы көрініп тұр. Жақсы, осы жақсы. Өте әдемі көрініп тұр. Слайд тұра берсін онда, Бақан апай, кешіріңіз. Газет бір екі адам мында шығар, әйтпесе. Газетте сөйлем түрлері, тыныс белгілері қолданды ма? Әдеби тілдің нормалануының бір көрінісі бұлар тыныс белгінің дұрыс қойылуынан байқалады ғой. Мысалы, бұл газетте біріншіден сөйлем түрлеріне көңіл аударып көрейік. Жаңағы көп адамдар айтады ғой, қазақтың сөйлемдері қарапайым қазақтың қара тілімен жазылған сөйлемдермен берілген. Я, ол рас. Бірақ, мына сөйлемге қараңыздар, қызылмен бөлініп көрсетілген. Бұл сөйлем мүшелерінің позициясына, орын тәртібіне қарасаңыздар, бұл сөйлем үшін мәнісінде ауызекі сөйлеу тілімен жазылған. Бірақ, қарап отырсаңыздар, үтірлер, нүктелі үтірлердің болуы мен курсермен көрсетіп отырмын. Бұл газет тілінде құрмалас сөйлемнің алғашқы үлгілері қалыптаса бастаған байқатады. Яғни құрмалас сөйлемдердің жазылу үлгісі, алғашқы жазылу үлгілері осы түрде болған. Сондықтан газет бетінде ойды құрмаластырып жеткізу, немесе құрмалас сөйлеммен ойды жеткізу жолға қойыла бастаған байқатады. Қазақ газетінде қандай тыныс белгілері бірден қойылып кеткен? Бірден үтір, нүктелі үтір, сызықша, нүкте, қойылған. Мысалы, сол кездің өзінде қос сөздер, мысалы, қару жарақ дейтін сөзді әдейі алып отырмын, бірден дефиспен, ол дефис деп атамайды, бірақ сызықшамен жазылып отырған. Ол сол кездегі кейбір сөздер бізге еттене жақын, мысалы, Көкшетаудың жазылуын қараңыздар. Көкшетау
O жазылған мен у болып оқылатын өздеріңіз білесіздер. Оқыған кезде у деп айтамыз. Көкшетаудың жазылуы сол газетте осы түрде болған. Қару жарақ енді қызығы бірден нормаланып, барлығы бірдей қазіргі тілге ұқсас болды деп айта алмас едік. Сөздердің жазылуы бір мәтіннің ішінде кейде екі-үш түрлі жазылып кеткен кездері болған. Мысалы, қару жарақ дефиспен де жазылады, дефиссіз де бөлек жазылған кездері бар. Міне, мына жерде ол көрінсін деп әдейі осы қару-жараққа байланысты екінші мысалдың беріп отырмын, қару-жарақтың жазылуы осындай болып келген. Келесі слайдты қарап отырсаңыздар, мен енді таңбаларға, әріп таңбаларына ауысайын, сөйлем түрлерін айттым, кейбір сөздердің жазылуын айттым, лексикадағы өзгешіліктерге тоқталдым. Енді дыбыс немесе таңбаларыны, дыбыстардың таңбалануына келейік. Газетте шымен келетін қазақ тілінің сөз таптары, әсіресе зат есімдер мен етістіктердің көбі шымен берілген. Бұның мен түсінігімде бірнеше себебі бар. Біріншіден, Ахмет Байтұрсынұлы бұл Шағатай жақсы жазған, Шағатайды еркін игерген, сондықтан Шағатайда шының орнына чы жазылатын біз білеміз. Мысалы, сондықтан чықты, чамасы, оқучы, ачып, күншығыз, күш, екінші дейтін, чейін дейтін сөздер, чегіну, чығын, үшін, ішкі хабар дегенде чікіні қараңыздар, алдында әжоқ чікі, беруші, шалқар дейтін сөздердің барлығы шымен берілген. Бұл біріншіден жаңағы айтып кеткендей Шағатай тілінің әсері болуы мүмкін. Екіншіден, яғни қадым жазуының әсері деп толғайтуға болады. Кейбір диалектілік ерекшеліктер сақталуы мүмкін солтүстік шығысқа тән. Немесе сол кездегі басылымдардың барлығы, кітаптар, мерзімді басылымдардың барлығы татар типографияларында басылған және корректорлардың көбі татар ұлтынан болғандықтан соның әсерінен де болуы мүмкін бұндай құбылыстардың болуы. Бірақ осы құбылыс немесе осы жазу үлгісі газет үшін жүйелі болғанын ескерте кету керек. Бұл жүйе. Дыбыстарды қосарлап жазу өте көп ұшырасады. Әсіресе О, екі О, екі У жазу. Оны оқуда біз О, У, Ө, У деп оқимыз. Бірақ О, У, Ө, У жазылу моделі 15-16 жылдарда болғандығын бұл көрсетеді. Соған дәлел ретінде. Ал дауысты дыбыстардың кез келгенінде жазыла бермейді, әртүрлі позицияда да жазыла бермейді. Бірақ дауысты О мен дауысты Ө жазылатын жерлерде көбінесе бұл әріптерде жазылмай кетіп отырған. Мысалы, мүфти дейтін сөзді қараңыздар. Мүфтилік, мұсылман, хүкіметке дейтін сөздерді қараңыздар. Хүкіметке сол кезде оның орнына, үнің орнына о жазылған, о анық жазылған, сонда мен әдей сол күйінде беріп отырмын. О әрпі бірнеше дыбыстың орнына жазылған солардың қызметін атқарған. Мысалы, о әрпі біріншіден у дыбысының орнына жазылған, о ө у қосар дыбысын таңбалап отырған екеуі қатар келіп, және о екі у жазылған жерлерді кейде у түрінде біз қазір оқимыз. Себебі, мысалы, мынау мысалы, мына жерде менде көрінбей тұр, экраннан өзім көре алмай отырмын. Ы жазылмайтындықтан, түсірілетіндіктен, мынау у деп оқу дәстүр, солай оқимыз, солай оқу бізде қазіргі сөздерді дұрыс шығару үшін сол қажет болған у түрінде оқу. Көрсеңіздер, сонда о әрпі бірнеше функцияны атқарған, төрт функцияны атқарған, мен әлде алда мысалдарым болады, қарап отыруларыңызға болады. Бұл ерекшелікті, жаңаға аталған ерекшеліктерді, таңбаға байланысты ерекшеліктерді көрсету үшін тағы да мен мысалды келтіріп отырмын, мәтінді келтіріп отырмын. Мұғалім керек дейтін хабар, бұл хабар мұғалім дейтін сөз, мұғалімдер көп отырған білемін мен, зумда, сондықтан мұғалім дейтін сөз қалай жазылған қараңыздар. Мұғалім, бірде бір дауысты дыбыс жоқ. Квазиәліппелік немесе консонанттық
әліпби деп айта қоймаспыз. Таңба берілгенмен дауысты дыбыстардың жазылуы бұл жерде байқалмайды. Тәртіп дейтін сөз, оқытатын дейтін сөз, тағы басқа. Осы сөздердің барлығында жаңағы газеттің жазылу ерекшелігі. Бұл хабар, бұл мәтін негізінен жарнама мәтіні. Жарнама мәтін мен газеттің редакциясы тарапынан шыққан материалдардың арасында айырмашылық көп. Негізінен менің байқағаным, жарнамаларды көп редакциялай қоймаған, қалай жазылып келді, солай жіберіп отырған. Сол сияқты нелерде, мәтіндерде, дүниесінде, мәдени сияқты сөздер кездеседі. Бұл жерде де қарап отырсаңыздар, мен ы, и, э, и түрінде жазылған сөзді кездестіре қойған жоқпын. Және ы, и деп көбінесе на идің орнына ы жазылған кездер бар. Ы жазылған, бірақ қосар ы мен қосар иді мен таба алмадым. О ы мен ө ө қатар жазылған сөздер көп кездескенімен, мына қосардың жазылуы кездестіру қиын болды. Бар ұшыратын жерлер, бірақ жүйелі емес, әлсін-әлсін ұшырасып отырады. Бұл не деген сөз? Бұл ый түріндегі жазылу, мына сөз жасамдық иген қызметіне де байланысты болуы мүмкін. Мысалы, мәдени дейтін сөзді қарасаңыздар. Өйткені ый түрінде емес, и дыбысы бізде қазақи, мәдени, тағы сол сияқты заманауи дейтін сөздердің құрамындағы сөз жасамдық и осы жерлерде мәдени сияқты сөздерді көрінгендігі байқалады. Енді келесі бір иге байланысты айтқанда мына нәрсені айту керек. Екі нүкте тігінен әрі басына қойылған таңба ені таңбалаған және негізінен бірінші буында жазылған. Греция дейтін сөздерді, мен дейтін сөздерді қарап отырсаңыздар. Ал екінші буыннан бастап е дыбысы қазіргі Қытайдағы диаспора қолданылатын қазіргі төтедегі еге ұқсас мына таңбамен беріліп отырған. Бірақ кейде әрине нормасыздыққа байланысты екінші буында да мына тігінен екі диакритика қойылған е-нің таңбасы жазылғанын көруге болады. Бірақ негізінен сол кезде екінші буыннан әрі қарай е-нің таңбаланғандығын айта кету керек. Мына мысалы көздегені бітпейді дейтін сөздер оған дәлел бола алады. Келесі и таңбасы жағы таңбаның астына көлденеңінен екі нүкте қойылған әріппен жазылған. Сондықтан біз бұны кейде ы деп оқимыз, кейде иді таңбалаған, кейде ы қысқа и мен келетін ыйды таңбалаған, қысқа мен ыйды таңбалаған және әмен келетін қысқа ыйды таңбалаған. Мысалы тиіс дейтін сөз осы түрде жазылған. Біз қазіргіше тиіс немесе тиіс деп оқимыз соған байланысты. Сондықтан и дыбысы, ы дыбысы келетін барлық позицияларда емес, көбінесе грамматикалық формаларда әсіресе тәуелділіктің үшінші жағымен келген сөздерде и жазылған. Қалған жерлерде ы, и, и, қысқа и, ұзын и, немесе ұзын и деп айтылады ғой, енді сол таңбаларды таңбалап отырған. Бұл да осы секілді бірнеше функцияны қатар атқарған таңба екендігін иді айтып кету керек. Келесі ы дыбыстары жазылуы өте қызық. Ы мен ы анық естілетін, қомығыңқы естілетін жерлерді бәрінде де жазылмаған, түсірілген. Оны мына экранда тұрған сөздерден байқайсыздар. Чын дейтін сөз мырза, ашылған, біз, біздің, бірге, екіншісі дейтін сөздердің барлығында ы ы дыбыстарының түсіріліп жазылғанын көреміз. Ы жазылмаған, іліксе де жазылмаған, мысалы мұсылмандарының мақалының дейтін сөздерді. Ал у естілетін жерлерде тек у жазылған, немесе үшінші буында осы у жазылғанда, бірақ енді біз оны айтып кеттік сөзіміздің басында, бұл әрпі жазылған жерлерді біз у ретінде оқимыз. Бұл жағдай үгеде қатысты. Сондықтан у ө ы ы е и к
келетін жерлердің барлығында біз оқылуға оқыған кезде өзі қалай дыбысталады солай оқимыз, бірақ жазылғанда ерекшелікті көрсету үшін мен әдейі мына дыбыстарды қалдырып сіздерге таныс болсын деп көрсетіп отырмын. Енді тұйық буынға, бітеу буынға байланысты е таңбасы шағатайлық қалпын сақтаған. Şağatayını kalpın sağıtağın, onu bağına da aytıp etkemin, tağıda kaydalam aydıqa boladı. Mına kimen geletin sözlerge baylanıstı, erikşelikte ayta ketu gerek. Kimen geletin sözler bağına aytkanday dayekşime jazılgan, bar jerde bırak dayekşi koyulmağın. Дәйекші қойылмаған, бірақ бейін дөз деп аталып жүрген қазіргі тұздық, түздік сияқты сөздердің алдына дәйекші қойылып отырған. Бірақ мәдени, рухани дейтін сөздердің сөз соңында ы жазылған и деп біз оқимыз. Бұл идің бір заттың екінші бір затқа тәуелді екендігін, тәндік мағынаны тудыратын қызметіне байланысты. F-пен келетін сөздер көп, бұл араб сөздері негізінен, діни сөздер және басқа да сөздер, фікір, файда F-пен жазылған және F, оф-пен, F-пен келетін тектерде жазылып отырған. Баязидов, Баязидов дейтін адамның фамилиясы мына формада жазылған. Дәйекші қойылған сөздердің алды бірден жіңішке оқылатыны белгілі болған. Мысалы, бірін-бірі дейтінде алдына дәйекші қойылады, дауысты дыбыстар бірін дейтін сөзде жоқ, бірі дейтінде де жоқ. Тілі дейтіннің алдында да дәйекші бар. Дәйекші болғандықтан тілі тіден кейін айтамыз. Үшінде дәйекшіме қойылған. Бұндай мысалдар өте көп. У әрпі. Енді у әрпіне байланысты тағы бір ерекше моментті ата кету керек. Орыс сөздерінде у анық жазылған. У әрпі бірақ у және в-ны белгілеген. Август, духовный дейтін сөздерді қарап отырсаңыздар, у-мен жазылған. Енді көбінесе қазір осы осы жадитті оқыған адамдар Европа емес Аурупа деп айтуды қалыптастырған. Бірақ 15-16 жылғы газет нөмірлерінде мен Аурупа дейтін сөзді кездестіре қоймадым. Ол мынадан туындаған сияқты. Біріншіден Европа деп жазу ол адамның сауаттылығына байланысты. Сауатты адамдар Европа деп оқыған. Ал неге Аурупа деп айтып жүр? Себебі дауысты дыбыстардың алдына кейіннен мына тік сызық қою үрдісі қалыптастырған жазуда. Бірақ осы тік сызықты қою сөздің алдына, дауысты дыбыстың алдына, бұл көп жағдайда ұмытылып, я болмаса техникалық себептермен екен кейде қалып қоятын болған. Бұл тік сызық а емес, аның басында көлденің түсетін таяқшасы болады. Осы а таңбасына ұқсастық болғандықтан да мүмкін Аурупа деп айту қазір кездегі оқыған кезде, кирилшеге аударған кезде Аурупа деп жазу қалыптасқан шығар. Бірақ кейінгі жылдардағы еңбектерде Аурупа деп жазу үлгісі барын ғалымдар айтып жүр. Ал енді мына таяқшаның жазылуы міндетті болмаған сияқты кейде ұмытылып кету себепті кейбір сөздердің дұрыс оқылмауына жол беріліп жүр. Шағатайлық квазиәліпбилік сипаттың сақталатын жері қыға, бұл шағатайлық қымен жазылған және шағатайлық ғымен дәстүрмен жазылған екінші дыбыс бар, бұл ғы дыбысы. Бұл шағатайлық дәстүрден және квазиәліпбиліктен толық бас тарта қоймағандығын газеттің беттерінде материалдар дәлелдейді. Мына Потанин тойы хақында деген мақаланы қараңыздар. Бұл мақалада бағанаға айтылған сияқты сарындар көп. Бұл жерлерде де дауысты дыбыстардың жазылуы жоққа тән деп керек. Іс басқарушы дейтін сөзді ең бірінші өзім оқып отырып таңғалғаным, С-ға іс басқарушы Балиев дейтін дегенде сыны оқи алмай езім шықты. Қарап отырсам, бұл іс дейтін сөз сымен қана жазылған екен. Так, енді мына мысалдардың барлығы жаңағы мен айтып кеткен ойды дәлелдейту түсу үшін сіздерге берілген. Бұл жерде ы қысаңданып, анық емес, күмілжіңкі естілетін жерлердің барлығында да түсіріліп жазылғанын айту мақсатымен көрсетіліп отыр. Общество дейтін сөздің жазылуы
Ш жазылмайды деген сияқты. Бұл жерде мен бұл мысалдар неге келтіріп отырмын? Қазір бас жоқ, аяқ жоқ, осы оны қосып жазатын бір әдет пайда болды. Сол әдетті Байтұрсынов қалыптастырды деп айтады. Бірақ Байтұрсыновтың алғашқы жазуы сыналған қазақ газетінде ылардың барлығы сөйлемнің интенциясы дейміз ғой, ойдың жетегінде кетіп, соны дауысты дыбысты, қай дауысты дыбысты қосып айту, ол енді оқушының сауаттылығына біріншіден, екіншіден еркіне байланысты болған. Бірақ сөйлеу мәнеріне байланысты жазатын болсақ, кейде оны қосып айтатындар бар, қоспай айтатыны бар. Бұл кейде сөйлеушінің индивидуалды ерекшелігіне де байланысты болады. Соны ескерсеңіздер деген ойымен айтылып отыр. Ары қарай мұғалім орын іздейді. Бұл газеттің бетінде жарнамалар өте көп берілген. Сұлтан Махмұт Торайғыровтың, мынау Ғабдалла Ауғалидің нелері, жарнамалары орын іздеп, сабақ оқыту үшін, балаларға сабақ беру үшін орын іздеп жазылған, сіздерге қызық болу үшін келтіріп отырмын. Бұл жерлерде де дауысты дыбыстың жазылуына көңіл аударуларыңызды сұраймын. Мына жарнама тілінің қазір бір ғасырдан астам уақыт өтсе де құрылымы қазіргі жазба тілдің заңдылықтарына сай, аса бір үлкен өзгешеліктер жоқ сөйлем құрылымында, онда қарап кетулеріңізге болады. Сонымен Бағдан апай, өте мазмұнды слайдтарыңызда мазмұнды болып жатыр, бірақтан енді қысқартайын. Қортайын. Төте жазудың қазақ газетіндегі ерекшеліктері: бірінші буында, екінші буында а дыбысы жазылмайды. Сөз басында ы анық естілген сөздерде бұл дыбыстар түсіріліп жазылады. Бір буынды сөздердің ы анық естілетін жерлерінде жазылмаған. Мысалы, жыл дейтін сөз сөздің бірінші буында анық естілетін ы түсіріліп жазылған. Қылады, жылқы дейтін сөздерді қараңыздар. Сөз ортасында ы дыбыстары анық естілсе де түсіріліп жазылған. Сөздің соңғы буынында анық естілсе де ы дыбыстары таңбаланбаған. Сөздің соңындағы ы дыбыстары таңбаланып отырған, оны келтірдім бағана. Қосымшалар құрамында ы дыбыстары болса да түсіріліп жазылған. Сөз басында и естілетін жерлерде и түсіріліп жазылған. Мысалы, имамдар дейтін сөз. Сөз басында ө естілетін сөздерде ө жазылмаған. Егер сөз жіңішке айтылған сөз болса, сөз басына дәйекше қойылады. Өзі зі деп жазылған, өз деп оқылған. Қазіргі кезде уағда түрінде дыбысталып айтылған сөздер оғда түрінде жазылған. О дыбысы өте анық жазылған. Отыр дейтін сөзді сол сияқты. Енді жалпы осы менің айтайын деген грамматикаға байланысты зуммен жеткізе қою қиын. Мынау тағы да жарнаманың үлгісі. Шылаулардың жазылуы, тағы басқалардың барлығының да өзіндік ерекшелігі болған. Жалпы бүгін айтайын дегенім осы. Кейбір грамматикалық жазылу, емле, әріп таңбаларына байланысты ерекшеліктер және лексикалық ерекшеліктер сіздердің алдарыңызға бүгін тартылды. Назарларыңызға рахмет. Мен уақытқа үлгірдім ау дейме? Сұрақтарыңыз болса. Апай, жақсы, рахмет сізге. Құрметті әріптестер, енді Бағдан апайдың сөзін ешқандай бөле алмадым. Регламент болса да. Өйткені өте қажет тың деректер, жасыратыны жоқ. Бүгінгі күнге дейін Ахмет Байтұрсынұлының әліпбиімен жазылған сол кездегі дүниеліктер қандай болғанын білмей жатып, түрлі-түрлі жұртты шатастыратын пікір айтушылар бар арамызда. Бүгінгі мына дәрістен көп жағдайға көзіміз ашылып, бұл әліпбидің табиғаты қандай болғанын көріп отырмыз. Енді апайға сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер сұрақтарыңыз. Кімде сұрақтар бар? Апай, менің баяндамам тым ғылыми болды ау деймін, сондықтан сұрақ өте жақсы. Менде менің сұрауым бар. Қойыңыз ағай. Естіліп тұр ма? Нұргелді ағай, қоя беріңіз. Бағдан, мына баяндамаңызға рахмет. Біраз нәрсені жүйелеп бердіңіз. Қай жерінде жазылады, қай жерінде жазылмайды. Сонда бұл әлі консонанттық әліпбиімен жазуменен, орфография менен
мына екеуінің кішкене араласып кеткен жері болды ғой. Бірақ енді мен сізден сұрайын деп отырғаным. Сонда мынау осы қазақ жазуы сіз мысалға алып отырған Шағатайдан келіп отыр ма? Жоқ, аралық бірдеме бар ма? Бұл қандай мынаны Шағатай, Шағатай деп қайта-қайта Шағатайды айттыңыз. Бірақ Шағатай менен осы мынау қазақ газетіне дейін қазақ жазуын естілмей қалды. Естілмей қалды. Естілмей қалса кімнің айыбы екен? Менікі ме? Менікі. Міне-міне, енді ештеңені баспаңыз, аға, сөйлей беріңіз. Естідім. Иә, олай болса мынан сізден сұрайын дегенім. Шағатай, Шағатай дедіңіз. Шағатайдан бері де тағы басқа Шағатай тілінің Шағатай жазбаларына басқа да бір мұралар болған жоқ па аталатын? Соны ескермедіңіз ба? Оның ішінде Шағатай дейсіз, Шағатайдан басқа да бір жерде төл қазақтың өзінің сөздері бар. Сонда бұл қай тіл бұл? Бұл жерде тіл мәселесі бар. Ескі формалар да бар. Жаңағы ескі жазудың үлгілері де бар, ал консонанттық сипаты бар. Онан кейін бұл жерде қазақтың өзінің төл сөздері бар. Бұндай тілді қандай тіл дейміз? Қандай жазу дейміз бұндай? Сіз Нұргелді ағай естіп отырсаңыздар, мен қазақ газетіндегі 15-16 жылғы нөмірлерден мысалдар келтірдім. Жоқ, мен бұл жерде таңбалардың неге түсірілген себептерін айттым мен. Таңбалардың неге түсірілген. Бірақ мен түсінбей отырған сіз неге Шағатай, Шағатай дедіңіз? Сонай Шағатай деп мен бұл Шағатай тілінде жазылған деп айтқан жоқпын. Мен бұл төте жазумен жазылған алғашқы басылым дедім. Бұл бірақ бұл басылымның дағы жазу кейбіреулер айтып жүргендей бірден аяғынан тік тұрып кетпегендігін дәлелдеу үшін және лингвистикалық мәтінді келтіріп отырмын, сөзім дәлелсіз болмас үшін. Бұл Шағатай тілінде жазылған деген әңгіме емес, Шағатайлық элементтер бар дегенді айтып отырмын. Шағатайлық таңбалар бар. Кейіннен бұл таңбалар өзгерген, Шағатайлық таңбалар, жаңағы ха, ғы дейтін таңбалар өзгерген. Жоқ, мен бұл Шағатайдан ерекшелігін айта кетейін мен енді ағай. Бағдан, Шағатай деп айтып отырғаныңыздың себебін сұрап отырмын. Себебі, мен егер тыңдасаңыз айтып кеттім, біріншіден Шағатайлық әсер әлі толық жойыла қоймаған. Жәдетке толық бірден көше қою қиын болған. Сондықтан дауысты дыбыстарға таңба берілгенімен қарап отырсаңыздар, мысалы хабар дейтін сөзді, дауысты дыбыстарға таңба берілгенімен Шағатайдың әсері болу керек деп ойлаймын. Бұл дауысты дыбыс таңбаланбаған. Хабар дейтін сөзді қараңыз. Бұл бір, екіншіден. Жоқ, енді ар жағын керек жоқ. Мен айтайын дегенім, мені Бағданау, ескі қазақ жазба тілі деген тіл бар ғой. Ескі өзбек жазба тілі, ескі татар жазба тілі. Ескі қазақ жазба тілі. Сіздің мынау айтып отырғандарыңыз ескі қазақ жазба тілінің элементтері. Ескі қазақ жазба тілінің Махамбеттің хаты бар, жазба тілінің Шоқанның анасының хаты бар. Шоқанның анау бірге бастап баратын керуен басының соның жазғандары бар, жазбалары бар. Мінекей соны Әбілқайырдың хаты бар. 16 хат бар ғой, ресми тілде. Қазір, қазір, қазір. Міне, сондықтан сіз Шағатайдан бірде мынаған секірмей, қазір қадымның әсері бар деп отырмын ғой, ағай. Сіз дұрыс түсінбедіңіз. Ескі қазақ жазба тілі дегенді. Ескі қазақ жазба тілі дегенді мен білемін. Құлмат Өмірәлиевтен бері қарай келе жатқан дәстүр бар екендігін білемін. Оны ескі қазақ жазба тілінің элементтері, оның ішінде қазақ сөздерінің басым болып келе жатқаны, мінекей қазақ газетінде басым болып сипат алып келе жатқандығы осыны. Ал баяндамаңызға рахмет. Былай талай нәрсені байқадық, көрдік. Мына өте дұрыс, жақсы айттыңыз.
Bırak benim yanımda aytayım degenim. Siz reynşmeyiniz. Eski kazak jazba tili degende kosumşa aytu gerek. Jene bu ne? Bu demokratiyalandıru paytırsın kasir etti. Mene mınalardın bärinden arlu gerek. Sonuqtan da no, kazak kalay okuy. Kara tül deyip oturganımız halkın kazakın kık tili. Al el dana o kara tülge karşı koyup oturgan eski jazba kitabı tül. Olsun aracığın ажыратып айту керек дегенім. Кітаби тілді жақсы білемін. Ол терминнің кім енгізгенін де білемін. Ол ана Құлмат Өмірәлиевтен, Баба Шәбіл Қасымовтан кейіннен сіздер айтқан көне жазба тілді білемін. Мен ескі қазақ жазба тілі, бақтан ескі қазақ жазба тілі терминді осылай айту керек кішкене. Сонан кейін мені демократияландыру бағыты ұстанған Байтұрсыновтың O birden kelgen jok. Mine osılarının kıyındığın körü, osılarının baylanıstı Baytursunuk'tan mineki. Osınday Men Nurekesken kelispeyim. Men Şağatay tilinin äseri bar dep aittim. Men bul Şağatay tilinde jazılgan emes. Sonuqtan Şağatay tilinde Ağay, Bağdan abay Şağatay tilinde jazılgan dep aytkan jok. Ağay, Şağatay tilinin elementleri bar dedi ağay. Kadın emes, kadın jazımının elementleri var dedim. Ağay özü okpay kalgan onu. Kadın jazımının elementleri ekendigin koyındayımız o endi onu. Bar ekeni ras koy. Onu siz kadın deysiz ba? Men bılay dep aittim eger tındasanız. Şağatay tili Orta Aziyadagı ädebi til, jazba ädebi til bolgan. Al kadın jazımının äseri men Kazak gazeti alğaşkı jıldarı Arla uymağan degende aittim. Boldı, başka men jeñ aytkan joqpun. Men bunu Şağatay tilinde jazılgan gazet dep oturgan joqpun. Bağdan apay, jaqsı görem. Жақсы, енді Нұргелді ағайдың жұртшылық білсін деп айтып отыр ғой, Бағдан апай сізді әрине бәрін білесіз ғой. Ол енді жұртшылықтың да назарында болсын деп айтып отырғаны ғой. Ана ескі қазақ жазба тілі. Иә, ағайдың біраз зерттеп айналысқан, соны өзі сол салада шәкірт дайындаған ғой ағай. Sonra şimdi sizin dersinizi paylaşalım apay. Sizin takırıp tura soğumen ilüs polğanın gelin aydı oturganı koy. Şimdi başka suraklarınız var mı Bağdan apayga? Bağdan apay? Evet. Apay, mına kursetip oturgan Kazak gazetindegi yemle bu alğashkı jıldarındağı koy dem ya? Одан кейін мысалы 15-ші жылдардағы. Аға, бұл сосын жыл өткен сайын мысалы 2018 жылға қарай өзгерді ме? Соны байқадыңыз ба, өзгерістері? Қатты өзгеріс байқала қойған жоқ. Нағыз өзгерген кезі 23-24 жылдар ғой. Мана ресми түрде әліпби қабылданғаннан кейін өзгерістер. Ол кезде Қазақ газеті шыққан жоқ қой, 23-24. Жоқ, ол кезде жоқ қой. Сондықтан Қазақ газеті негізінен осы сарынмен жазылған. 18 жылдардағы да осындай сарындар бар. Негізгі ерекшеліктер осылай қалыптасқан. Мен тек Қазақ газетінің ерекшеліктерін айту үшін бірден жаңағы біз білетін емлеге тура көшіп кетпегендігін білдіру үшін ғана айтып мысалдарды келтіріп отырмын. Рахмет. Тағы да Бағдан апайға қоятын сұрақтарыңыз бар ма, құрметті әріптестер? Бар, бар. Аха, қойыңыз азам. Сәлеметсіз ба? Мен сұрайын деген, мына сонда Байтұрсынов, Ахмет Байтұрсынов деген ғалымның оның алдында анау 19-шы ғасырда, 18-шы ғасырда қазақ тілі мен қазақ тілінің ескі қазақ тілінің письменность дейді ғой, жазба тілі, иә? И Шағатай тілі олар бірге қолданды ма? Или қалай? Или былай тек қана Шағатай тілі жаңда балам остан туындап жатыр. Бұның алдындағы жазылған айқап мысалы ол қадымша жазылған. Ескі жазу немесе қадым жазу деп аталады ғой. Осы жазудың әсерінен Байтұрсынов әліпби ойлап тапса да, өзінің емлесін қалыптастыра бастаса да, әлі толық арыла қоймаған жылдардағы газет. Түсінікті ме? Әлі толық арыла қоймаған. Мына хабар дейтін сөзде аның таңбасы болса да,
Хбы ыр дейтін дауысты дыбыстар ғана жазылады. Түсінікті ме? Бұл әсері, қадымның әсері болуы мүмкін. Екіншіден бағана айтып кеттім ғой, корректорлардың көбі негізінен татар ұлтынан болған, олар қадым жазуын өте жақсы игерген халық, сондықтан оның да әсері болуы мүмкін. Содан кейін Шағатай тілін Байтұрсыновтың өзі жақсы білген ғой, газеттің бас шығарушы Ахмет Байтұрсынұлы болған. Сондықтан Шағатай тілі деген сөзді мен босқа айтып отырған жоқпын. Ол Шағатай тіліндегі мұраларды оқыған, таныс болған, немесе ескі қазақ жазуын деп айту үшін де мен бұған бара алмай отырған себептерім бар. Себебі орта ғасыр жазба ескерткіштерінің көбі біз дәстүр бойынша бүкіл түркі халықтарына ортақ жазу деп есептейміз де, оны бөліп алған мен білетін екі халық бар. Біреуі татарлар, екіншісі ескі татар жазу дегенді қалыптастырып кеткен теңіш болған. Содан кейін ескі өзбек жазуы, староөзбекский письменный язык дейтін, бұл өзбектердің жазба мұралары өте көп қой. Соларда олар еркін емденіп алған жазуды. Бізде дәл сондай жазу, біздің өзіміздің жазу деген айтқан алғашқы айтқан адамдардың қатарында Баба Шәбіл Қасымов тұрады. Баба Шәбіл Қасымов айтады, біздің ескі жазуымыз бар дейді. Ескі қазақ жазуы. Өйткені Баба Шәбіл Қасымов 18-ші ғасырдан бергі жазулардың барлығын алғашқы қазақ газеттерінің тілін зерттеген ғалым. Ол кісі қалыптастырған термин бар. Қазақтың ескі жазба тілі дейтін. Сондықтан осы әсер, енді Шағатай тілінің де әсері бар, ескі қазақ жазуының да әсері бар. Қазақ газетінде әлі түп тамырымен жойыла қоймаған. Біз білетіндей бірден керемет болып емле қалыптасып кетпегендігін көрсету үшін қажет бұл. Бұл факты, лингвистикалық факты. Тарихсыз қазіргі тіл жазудың қалай қалыптасқандығын біз біле алмаймыз. Сондықтан мен осыны дәлелдеу үшін сіздердің алдарыңызға мына презентацияны немесе өзімнің дәлелдерімді келтіріп отырмын. Рахмет. Жақсы, сізге де рахмет сұрақ қойғаныңыз үшін. Сұрақ жоқ болса? Анар апай, дауысыңыз. Анар апай, дауысыңыз болсыңыз. Кешіріңіздер. Құрметті әріптестер, сұрақтардың да арқасында апайдың дәрісінен біраз мәліметтер алдық. Егер рұқсат берсеңіздер, біз келесі дәріскерімізді тыңдауға көшсек, апайға зор алғысымызды білдіреміз. Дәрісі өте қызықты болды. Шын айтқан кезде қазақ газетінің бір кеңістігіне бәрлігіміз саяхат жасап келгендей болды. Енді келесі дәрістеріміз... Анар, бір ауыз сөз... Жақсы ағай айтыңыз. Жақсы ағай. Алдыменен Бағданға рахмет. Өте мынау қазақ газетіндегі мәселелерді біздің заманымызға жақын тұрған жақсылап жүйелеп айтып берді. Өзі Бағданға мен үнемі өтінішімді айтып жүрем. Осы нәрселерді жақсылап тұрып жүйелеп ашып берсеңіз, соны жарияласаңыз, кітап қып шығарасыз ба, өте жақсы болар. Рас, айтып жүрем. Соған мен айтып жүрмін. Сондықтан Бағдан тек бір ескеретін нәрсе, қарағым ескеріп жүргенінде дұрыс, анау ескі қазақ жазба тілі бар. Мен неге шырылдап отырым? Себебі тарихшылар Шағатай тілі, Шағатай тілі дейді. Ал Шағатай тілінен менен мына қазіргі біздің қазақ тілінің арасында ескі қазақ жазба тілі бар. Махамбеттікін қараңыз, кешегі Амангелді Ибановтың күнделігін қараңыз, Ғабит Мүсірепов мақала жазған. Сонан кейін анау Шоқанның анасының, Шоқанның жазбалары, әкесінің хаттары бар. Соның басында қазақ тілі, бірақ басында ескі қазақ жазба тілдің элементтері өте жиі кездеседі. Мінекей. Сонда ескі қазақ жазба тілі дегеніңіз бір ескі анау Оғыз Қыпшақты, ескі байырғы кітаби түркілік, шағатайлық, орта зиялық, сонан кейін мына алтын ордалық бар ғой тағы. Алтын ордалық осылардың бәрін элементтері болады. Енді бірінші осыны ескі қазақ жазба тілі дегенді өте дұрыс айттыңыз.
өте жақсы баға бердіңіз. Баба Шағай осыны мұраларды осыларға не жататын жариялап көзіңізді ашып берді. Анау оқысыңды ана көзінен қиын болып отырғаны содан ана пленкаларды оқыды. Неше бір жатқан қиын ана қолжазбаларды оқыды. Содан енді анау көзіне де ауырлық тиді ғой. Сондықтан мен Баба Шағайдың мына еңбегін мен осы жерде атап айтқым келеді. Одан кейін мына тарихшыларды біз үнемі қазақта жазу болмаған екінші айтатын нәрсе. Қазақта ескі мінекей. Оны Рабиға апайдың дана кітабы ескі қазақ жазба тілінің басы қайсы? Ана ханды жазады ғой Баба Шағай. Әбілғазы Бахадур шежірен. Соны осы ортақ мінекей осыдан басталады. Рабиға апай жазады мені Қадырғали Жалайырдың. Бұл да ескі қазақ жазба тілінің. Ал енді ана тарихшымыз үлкен ақсақалымыз Әлкей Марғұлан ескі қазақ жазба тілінің мына мұрасы деп тұрып айтады, кесіп айтады. Сондықтан біз осы категорияны, осы ұғымды біз естен шығармауымыз керек дегенім ғой. Мына баяндама жақсы болды. Дұрыс ағай, дұрыс айтасыз. Содан кейін маған жақсы әсер болды. Содан кейін осыны ойланып жүрсек, осы нәрсені де еске алсақ деймін. Соныменен мұны тенис басына асып берді. Ескі өзбек тілі бар, ескі татар тілі бар, ескі қазақ жазба тілі бар. Одан кейін ескі қырғыз тілі қалыптасты дейді. Өстіп мына тенис айтып берді. Сондықтан да осы нәрселерді біз үнемі ескеріп отыруымыз керек. Мына тікелей байланысты болғаннан кейін айтып отырмын ғой осыны еске алайық. Осылай деген. Тағы да айтам, өте жақсы болды. Жүйелеп бердіңіз. Кейде мен білмейтін жүйелерімді мына сіздің материалыңыздан қарап отырмын мінекей. Сондықтан да бұл жазудың тарихын зерттеуде, қарауда жаңағыдай жақсы айтып бердіңіз мінекей. Консонант жазу екен, соған бейім екен. Сонген жаңағы дыбыстық жазудың кішкене араласа бастаған ана дауысты дыбыстарды кіргізудің. Осыны мінекей үлкен бір процесс жолдан өтті. Ал тағы да айтам, баяндамаңызға рахмет. Осындай жақсы біраз нәрсені мағлұматты алдық, ойымызды жүйелеп алдық. Рахмет, осы менің пікірім. Рахмет, Нұргелді ағай. Нұргелді ағай, қашан шығарасың деп жүреді. Иә. Шығарамыз. Алдымен мақала шығар деді. Мен шығармай қашып жүредім. Күтіп жүрген нәрсе ғой соны. Онда ағай, сізге рахмет. Көп рахмет. Онда ана ескі кітап етілген мән беріңіз. Қазақ жазба ескі кітап. Жақсы, жақсы. Дұрыс, дұрыс айтам. Аха, жақсы. Ағай, сізге көп рахмет. Нұргелді ағай. Ғалымның қадірін ғалым білет деген осы ғой міне. Бағдан апайымыздың баяндамасының әлгі не деуші еді Құдай-ау, жұртқа ең керек сөйлі қайсысы екенін көрсетіп айтып бердіңіз. Осы менің сөзім жетпей отырған. Рахмет сізге ағай. Сосын Баба Шағайды. Сіздерге рахмет осыны ұйымдастырып. Баба Шағайды да айтып өттіңіз. Шынында да біздің институтта қазір осындай Бағдан апай көтерген мәселе төңірегінде арнайы зерттеу жүргізген ғалымдарымыздың алды үлкен жасқа келіп жатыр. Осы заманда сол кезеңде міне Бағдан апай осы мәселені көтеріп отырғаны енді жастарға бұл кәдімгіндей ой салады, жастарды алға жетелейді деп сенемін. Өйткені мынау біз мұраларымызды зерттеуіміз керек. Бұл бір жағы өзі түркологиямен де байланысады, жаңағы ескі қазақ жазба тілінің проблемалары Бағдан апай көтерген. Сондықтан өте өзекті дәріс болды, мен үшін де көп мағлұмат берілді. Ана кешегі Гүлфардың баяндамасымен де ұштасып жатыр. Байтұрсынұлының әліппесін көшіре саламыз, ала саламыз. Міне, нағыз бізге қазір керек деп ұрандап жүргендерді кішкене ойландырады, ойландырады. Байтұрсынұлының әліппесін емес, оның принциптерін алу керек. Жаңашылдық деген, жаңалыққа құмарлық, жаңа нәрсеге жол беру деген принципін. Міне, осы Бағдан апайдың дәрісі біздің алдағы дәрістерімізді толықтырып жатыр. Енді келесі дәріскерімізге сөз берейік. Келесі дәріскеріміз біздің әріптесіміз филология ғылымдарының докторы профессор Құралай Күдеринова. Тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлы
Қазақ емлесінің негізгі принципін анықтаған ғалым. Тұрыс. Құреке, сөз өзіңізде. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, құрметті ағай, апайлар. Қош келдіңіздер дәріске. Не шықты ма экранға? Жақсы көрініп тұр маған. Құралай, өте жақсы. Мынау үлкен кіші болғаны қалай? Мынау осылай тұрсын ба? F5 басайын ба? Жақсы көрініп тұр. Жақсы көрініп тұр. F5 керек емес пе? Өте жақсы осылай болады. Жарайды. Бүгінгі баяндаманың тақырыбы мына Байтұрсынұлы қазақ емлесінің негізгі ұстанымын айқындаған ғалым деп алдық. Өйткені қазіргі кезде латынмен байланысты біз жазудың негізгі ұстанымы қайсы, негізі қайсы, жүйесі қандай деген теориялық мәселелерді қайтадан қарастырып жаттық. Естеріңізде болса, 18-19 жылы егемен Қазақстанға алғашқы жаңа емленің жобасы жарияланған кезде сол жерде алғы сөзінде жазылып еді. Қазақ тілінің негізгі ұстанымы фонематикалық болады деп. Фонематикалық. Енді осыған байланысты біздің бүгінгі баяндамада нақты мынадай сұрақтарға жауап берсек және сіздердің назарларыңызды осыған аударсақ дейміз. Яғни қазақ емлесінің негізгі принципі қандай өзі? Морфологиялық па? Дауысыңыз жұтылып кетіп жатыр. Микрофонға сәл жақындасаңыз. Жоқ, онда интернет нашар шығар. Жоқ, мені сіз жақындағанда жақсы естілді. Негізгі баяндамада мынадай мәселелерге тоқталғымыз келеді. Қазақ емлесінің негізгі принципі морфологиялық па, әлде фонематикалық па деген. Өйткені біз морфологиялық принцип, негізгі принцип деп айтып жүрміз. Қазір мектепте, жоғары оқу орында және барлығымыздың біліміміз осы болып жатыр. Ал жаңа емледе қазақ емлесінің негізгі принцип фонематикалық деп көрсетілген. Осы фонематикалық деген принцип бұл қазақ орыс емлесінің көшіріндісі ме деген сұраққа жауап екіншісі. Орыс емлесінен ала салдық па? Әлде оны қайдан алдық? Ол кезде Байтұрсынұлы не деді екен? Орысқа дейін деген осы бір сұрақтардың айналасында болады қазір бір 15-20 минутымыз. Сонымен принцип деген сөз бұл Байтұрсын бұны екі терминмен атаған екен. Біреуін жүйе деген, екіншісін негіз деген. Нұргелді Уәли 90 жылдары бұны ұстаным деп атады. Тұғыр дегенде атауы бар, қағидат дегенде атауы бар. Ал принцип деген өзі не десек, бұл емленің уәжін шартын көрсететін, табан тірейтін, тұғырын түсіндіретін, яғни емленің негізінде жатқан заңдылықтар болып табылады. Неге тар деп көптік жалғаумен беріп тұрмыз? Себебі ол жерде принцип жалғыз өзі ғана бола алмайды, тағы да бір екі қосалқы принциптер болады, сондықтан заңдылықтар. Сонымен принципті түсіндік, иә? Терминінің қазақша өзінің атауы жүйе және негіз болған қазіргі кезде ұстаным деген Нұргелді Уәли ағайдың термині көбірек қолданылып келе жатыр. Осыны естеріңізге ұстансаңыздар екен. Енді морфологиялық принцип бізде қазір негізгі деп аталады. Ол не десек, бәріміз бірден жауап береміз. Бұл сөз бөлшектерінің түбір тұлғаларын сақтап жазу. Я қай кезде де біз түбір тұлғаларын сақтап жазамыз. Ол қалай түбір тұлғасын сақтаймыз десек, мысалы, өзен деген сөзді алсақ, өзеннің өзенге өзенмен десек, ана екінші тұрған өзенге, яғни ғының әсерінен ың боп кеткен, өзенмен дегендегі мы боп кеткен, біз ескермейміз, құлағымыз оны естімейді. Біз құлағымыз мыны естіп тұрса да, біз ол жерге диктантта ны жазамыз. Неге десек, себебі дейміз, оның түбірін өзенді сақтаймыз дейміз. Ал біз оны қайдан білеміз, оның түбірін өзен екен. Мүмкін оның түбірі өзен шығар. Неге өзен оның түбірі? Дәл сол сияқты ойын деген сөз. Ойынды, ойынға, ойынмен күнін өткізді десе, түбірін сақтап жазамыз дейміз. Ойынға дегендегі ың бол кетсе де, ойынмен десе, мы бол кетсе де, біз оны ескермейміз, құлағымыз оны естімейді, өйткені ол сөз мағынасын ажыратпай тұрады, сөйтіп біз оны түбірін сақтап жазамыз дейміз. А түбірі қайсы оның? Оның ойын екеніне кімнің көзі жетіпті? Оның түбірі мүмкін ойын шығар, ойын.
Мүмкін оның түбір ойын шығар. Себебі ойнау дегенде біз оны түсіріп тастадық. Түбір... Құралай, сіздің дауысыңыз мүлдем жоқ болып кетті. Естілмей қалды. Құреке, естілмей қалды. Дегенде де сәл дәл сондай. Біз әріп деп жазамыз, бірақ әрібі дегенде ол бұға өзгеріп кетті. Біз бұны таңбалай. Естілмей қалды. Құралай, естілмей қалды. Сіздің байланысыңыз үзік-үзік болып жатыр. Мүлде шығып кетті қазір. Кешіріңіздер әріптестер, қазір біздің техникалық ұйымдастырушыларға айтамыз. Үзіліп қалды ғой. Шықты ма? Шықты, құреке шықты. Дәл сол сияқты әріпте де, әрібі дегенде біз бұны естейміз және оны жазамыз, сонда оның түбірі қайсы десе, тағы да әріп пе, әрібі ме, әлде әріп пе, мінекі үш түбір пайда болды. Күрек дегенде де солай, күрегі дегендегі ғымен аяқталатынды да түбір деп айтуға болады, өйткені біз оны күрекпен бірдей қатарда түбір деп ойлап отырмыз. Ендіше морфологиялық принцип дегенге келгенде, осы бір атауды, яғни сөздің түбір тұлғасын қашанда сақтап жазамыз дегенді ойлану керек. Бұл жерде әңгіме графикалық морфема туралының астында қызылмен тұр ғой. Соны бір рет ойлап алыңыздар, бұл не деп. Қазір алдымызда кездеседі бұл. Жай ғана графикалық морфеманы сақтап жазады екеміз біз. Біз кәдімгі түбірдің тұлғасын сақтап жазбаймыз, біз графикалық морфеманы сақтап жазамыз. Енді осы морфологиялық принцип деген бұл орыстың алфавитімен келді бізге. 40-шы жылдан бастап біз негізгі принципіміз морфологиялық деп атаймыз. Осыған дейін бізде принцип болмады ма? Байтұрсынов не деді екен? Байтұрсынов былай депті. Мен әдейі мына Зиндер екеуін салыстырам, себебі Зиндер бұл орыстың очерк общей теории русского письма деген 87-ші жылғы еңбегі бар. Шербаның да еңбегі бар теория письма деген. Бірақ мен Зиндермен салыстырам, себебі жаңағы орыстан алдық дедіңіз ғой енді біз, соған байланысты. Байтұрсынұлы 20-шы ғасырдың басында айтты жазудың типі, ал Зиндер бұл 87-ші жылғы ана еңбегінде айтты. Енді осы екеуін салыстырайық. Байтұрсынұлы айтады, жазудың екі типі бар дейді. Таңба негізді дейді, әріп негізді дейді. Зиндер айтады, жазудың екі типі бар дейді. Семаса графиялық, оны идеографиялықты жазу дейді, немесе екінші түрі бар фонографиялық дейді. Мінекей, мына кісінің араларында 80 жылдай айырмашылық бар. Бірақ бір нәрсені айтып отыр. Байтұрсынұлы соны жазудың теориясын оқыған, білген адам ретінде кейінгі пайда болған орыс теориясындағы еңбекті бірінші айтып отыр, құрметті әріптестер. Осыны білсеңіздер екен. Енді Байтұрсынов не деді жазудың жүйесі туралы, ой, принцип туралы. Мына бірінші тұрғаны, бірінші дөңгелек сызықтары, бұл Байтұрсыновтың термині. Астындағылар Зиндердің термині. Бірінші ол кісі айтады, жазу жаңағы типі екеу дедік қой. Ал жүйесі төртеу дейді ол кісі. Таңбаша еміле дейді, яғни таңба жүйелі, дыбыс жүйелі, туыс жүйелі және да тарих жүйелі дейді. Осыны ол кісі қысқаша айта сала таңбаша, дыбысша, туысша, дағылша дейді. Оны астында енді кім Зиндердің термині бұл кісі тарихи принцип бар дейді, фонетикалық принцип бар, морфологиялық принцип бар және этимологиялық принцип бар деп атайды. Сонда мына екеу, мына асты мен үстіндегі терминдер бір-бірімен сәйкес кеп тұр. Бірақ екеуінің арасында 80 жыл айырмашылық бар. Бірінші Байтұрсынов айтып кетеді. Бірақ Байтұрсынов қандай жазу теориясына қатысты еңбектерді оқыды, неден білім алды, нақты, қай америкалық немесе Европаның ғалымдарынан бұны білді дегенді, бұл тағы да алдыда зерттейтін мәселе болып отыр. Енді ол кісі айтады, Байтұрсыновтың терминдері, таңбаша емле дегенде ол кісі мысалы қазіргі былай шетқанда иероглиф жазуда, жазулар Қытай, Жапон, Корей жазулары, болмаса қазіргі
ағылшын жазу, таңба жазу айналып бара жатыр, яғни біз таңбаны сөздің суретін көруге тура келеді. Жаңағы шошқа деп жазып, ит деп оқиды деген сияқты жазуды айтады. Дыбысша жазуды Байтұрсынов кәдімгі дыбысталған сөзге ұқсатып жазуды айтады. Туысша жазу деген Байтұрсыновта ол не бойынша? Туыс тілдерге ұқсас, туыс тілдерге ортақ түбірлермен жазу. Соларды сақтап жазу. Туыс тілдерге ортақ қосымшаларды сақтау. Кешіріңіздер, мына үйде ремонт жасап жатыр жоғарыда, кішіне дырылдап жатыр. Сосын кейін тарих жүйелемле дегенде бұл кісі нені айтады? Бұрыннан сақталып қалған жазуды айтады. Яғни кішкене сөздің этимологиясы көрінетін жазуды айтады. Енді астындағы зиндердің айтқанын өздеріңіз білесіздер, қазір біз осыны қолданып келе жатырмыз. Естіп тұр ма дырылдағаны сіздерге? Енді ол кісі айтады, мынаның ішінде мына екеуі керек емес дейді. Таңбаша мен тарих емле керек емес бізге дейді. Бізге керегі дыбыс па, әлде туысша жазайық па, әлде дыбысша жазайық па дейді. Сонда ол кісі былай деп өзі айтып алады. Мен дейді, мына туыс жүйелі емленің де, дыбыс жүйелі емленің де түкпіріне қиналмай өтетін екеуінің арасынан жол тауып беретін емлен ұстанайық дейді. Ол қандай емле десе, өзі айтады. Әрбір сөз, өз алдында түбірі бар сөз, оңаша айтылғандағы естілуінше жазылу керек дейді. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде айтылу, естілу деген фонетиканың терминдері тұр. Сөздің түбірі морфологиялық термин емес мұнда, айтылу және естілу. Екіншісін қараңыздар. Үйлестік пен дүдамал естілетін дыбыстар айқын орындағы естілуінше жазылу. Мұнда да естілу, айтылу. Тағы да фонетиканың, фонологияның терминдерін бұл кісі пайдаланып отыр. Мына әдейі бірінші тұрған қызыл қоюмен тұрғандар бұл Байтұрсыновтың осы қазақ емлесінің негізгі принципін негіздеудегі мына фонологиялық негізін айтқаны деп түсіндік. Одан кейінгілер әрине қосымша қосылатын сөзбен бірге жазылады дегенді Байтұрсынов шығарған, өйткені білесіздер, араб жазу кезінде қосымшалар түбірден бөлек жазылды. Мысалы, оқушылар дегенде лар бөлек жазылды, дың бөлек жазылды деген сияқты. Осын қос сөз қосын сөз бәрі қосарлық белгімен жазылып, бұл да енді қатты маңызды емес, өйткені біз қазір принципті анықтап отырмыз. Одан кейін көсемше етістіктердің бөлек жазылу, бұл одан кейінгі кішкене, одан кейінгі принциптер. Бұл былайша айтқанда морфологиялық принципке сәйкес келіп, ал бізге керегі негізгі принцип мынау. Енді ол кісі айтады, өзі айтады, сөздің аузынан шығуының өзі екі түрлі болады дейді. Яғни сөйлегенде мына фонетикалық сөз ретінде ауызды, мысалы қазір менің аузымнан неше түрлі сөз шығып жатыр, олар жалғаса айтылғанда бір түрлі болады, ал сөзді жеке оңаша алып айтқанда ауызда екінші түрлі болып шығады дейді. Жеке айтқандағы ауыздан шығуынша жазу түрін біздің қазақ қолданып келеді дейді мінекей. Сонда бұл жерде де ол кісі тағы да фонологиялық, фонетикалық терминдерді пайдалана отырып, жазудың негізгі принципін анықтап келе жатыр. Және негізгі принципін анықтауда ол кісі әдіс қолданады. Қандай әдіс? Мысалы, мына әдісті орыс орфографиясында осындай тексеру әдісі деген бар жаңа, проверяемый гласный, не проверяемый дегендер. Мына қараңызшы, Қорғанбай, қонған, көнген, сенген, күнге деген тұлғалардың дейді, Байтұрсынов соңғысы дұрыс дейді. Неге дейді? Өйткені Н дыбысын дейді, Қ, Г дыбыстарын әсерінен алып алсақ дейді, бұның дүдамалдығы жоғалады. Дүдамалдық деген белгісіздік, яғни қайсы деп ойланып тұрғанда сіз айқын көз жеткізесіз дейді. Сонда мысалы ол дүдамалдық қай кезден айырып аламыз? Оны қоныс, көніп, сеніп, күнде деген кезде қасында ана дыбыстар болмаса, бұның Н екені айқындалады дейді. Көрдіңіздер ме? Мұндай орфограммалар тексеру әдісі орыстарда кейін шыға бастады. Бұл Байтұрсынов сол кезде бұны дауыссыз дыбыстардың біздегі ассимиляция үйлесуге қатысты алған екен. Байтұрсыновтың осындай принципті негізгі етіп алуын сол кезде қарсы шыққандар болды ма деген сұрақ. Ешкім қарсы шықпаған. Неге? Өйткені бұл кісінің айтқаны ана өз айтқандай дыбыс жүйелінің де туыс жүйелінің де ортасынан шығарып отыр бұл кісі.
Сондықтан елде Сомарова айтады, сөз жүйесінше дұрыс болған жазу, дыбыс жүйесінше де дұрыс болуы шарт дейді. Көрдіңіздер ма? Себебі қазақша сөздің түбірі өзгермейтін болған соң, біздің дыбыс жүйемізде де, сөз жүйемізде де дұрыс болады дейді. Одан кейін бұны Жұбанов та қолдаған. Жұбанов 29-шы жылы айтады, сөздің негізі туысынша, бұл кісі туысынша дегенді жаңа морфологиялық айтып отыр. Бірақ анадай морфологиялық әге недегідей. Графикалық морфема түрінде айтып отыр. Жалғау дыбыс жүйесінде жазылу керек дер едім дейді. Сонда дейді, емлеміз мінсіз, жеңіл болады дейді. Сонда тіпті өзгермейді. Сондықтан біздің дыбыс емлеміз бен туыз емлеміздің арасында айырмашылық болмайды деймін деп айта өткен. Кейін бұл кісілердің бәрі қайтыс болып кеткеннен кейін орыс емлесіне келген кезде Аманжолов енді былай деп түсіндіре бастайды. Сәрсен Аманжолов 38-ші жылы болғанда алғашқы өзгеріс басталды ғой, латынға латынды тастар кезде өзгеріс. Сонда айтады, байыбына бармаған кісі сөз жоқ, бірінші принцип, яғни фонетикалық принципті қолайды дейді. Сөз қалай етіл солай жазады, одан артық тұрған не бар дейді. Тіпті бай болған күнде жазу ережесінде керек болмай қалатын сияқты, дұрысы бұлай емес дейді. Ол кісі жақсы байқаған, тіл, сөз бұл өзгермейтін нәрсе болса ғана бір қалып, бір принцип әр уақытта да жараған болар еді. Ал біз тілге, сөзге ондай түпкілікті нәрсе деп қарамаймыз дейді. Тіл өсіп дамып өзгеріп отыратын нәрсе дейді. Сондықтан бұл кісі деп Құдайберген Жұбановтың айтқанын айтады, сөздің тұрпаты морфологиялық принципте болсын, яғни түбір мен жалғау арасы ғана фонетикалық принципте болсын деп. Мынау қазіргі біздің мінекей фонетика морфологиялық принцип деп айтқанымызды бұл кісі міне жұмысшы, түнгі дегендермен салыстырады. Содан кейін енді мына жерде біз былай дейміз ғой, осы егемен Қазақстанға ереже шыққан кезде фонематикалық деген принцип ұсталынады деп профессор Нұргелді Уәлидің алғы сөзімен шыққан кезде мақалалар шықты. Фонематикалық принцип бұл орыс тілінен көшірілген, орыстың орфографиясынан келген деді. Бірақ 29 жылы Телжан Шонанұлы осы фонематикалық принципті түсіндіргенін қараңыздар, Кузьминаның білмеймін бір кітабының, міне теория русской орфографии деген 81 жылғы еңбегі, екеуін салыстырып қараңыздар. Мына жерде Телжан Шонанұлы айтады, фонетикалық принцип бұл фонетикалық академиялық транскрипция емес дейді. Біз фонетикалық принцип деп сөз мағынасын өзгертпейтін, сөз мағынасына әсер етпейтін дыбыстарды таңбалауды айтып отырмыз дейді. Көрдіңіз бе? Передача без искажения смысла слова звуков нашей речи деген сол. Ал морфологиялық принцип кезінде дейді, біз онда да фонетикалық объяснение береміз дейді. Көрдіңіз бе? Сонда мына Кузьминаны қараңыздар. Кузьмина 81-ші жылы айтады, фонематический принцип имеет большую объяснительность. Екеуі бір нәрсені айтып отыр, бірақ араларында 67 жыл бар. Бірақ сонда қарасаңыздар, бұны біздің қазақ тілтанушылары анау Қызылордада өткен 29 жылы конференцияда айтқан. Орыс орфографиясы кейін 81-ші айтқан. Бұның барлығы сіздерге өздеріңіз ойлап, кішкене ой қорытсы екен деген мағынада айтып отырмыз. Кейін мен уақыт бітті ма? Кейін Нұргелді ағай, Абзалбек мырза сіз бе? Кейін профессор Нұргелді ағай, 90 жылдары қазақ жазуының фонематикалық деген. Әрен сұрап алдым ғой. Кім бұл? Өшіре тұрасыздар ма? Қазақ жазуының фонологиялық негіздері деген диссертациялық еңбегін жазған кезде бірінші рет қазақ жазуына морфологиялық принцип деген нақты барлық жазудың барлық орфограммаларын жаба алмайды. Оның негізгі түсіндірмесі фонематикалық принципте деп айтқан ғалым 93-ші жылы айтады. Ол кісі айтады, белгілі бір фонеманың дыбыс түрленімдерінің ішіне неғұрлым фонетикалық ортаға тәуелсіз түрін жазуды фонематикалық принцип деп алсақ, бұл қазақ жазуын түгелдей түсіндіреді дейді. Нұргелді Уәли ағайдың ұстазы Рабиға Сыздықова
өзі осыған дейін морфологиялық принцип деп атап келсе де, өзінің бүкіл қазақ тілінің анықтағышы деген бірнеше басылымға ие болған еңбегін жариялап келсе де, 2000 жылы, қараңыздар, 93-те Нұргелді ағай айтады, 2000 жылы бұл кісі айтады, фонематикалық принцип дыбыстардың бір сөз ішіндегі немесе сөз аралықтарындағы бір-біріне тигізетін әсерлер ескерілмей, негізгі фонемалық түрі сақталып жазылуды айтады фонематикалық. Бұл Рабиға апайдың өзінің сөзі қазақ тілінің антражын алынған. Мінекей. Яғни ұстаз шәкірттің Нұргелді ағайдың яғни ұстанымын сол кісінің тапқан теориялық уәждемесін алып, ары қарай өзінің анықтағышында өзгерте бастайды. Сіз бұны көп адам біле қоймайды. Сонымен бізде қазір не бар дегенде, қазіргі қазақ орфографиясының принциптері негізі не десек, ең бірінші фонематикалық принципті айтасыздар. Бұл бұрынғы морфологиялық принцип тек аты өзгерген деуге де болады, бірақ шындығында жазу деген ол дыбысталған сөзді қағазға түсіру болғандықтан ол жерде морфеманың қатысы жоқ, ол жерде фонеманың қатысы бар. Ең бірінші фонеманы таңбалайсыз, сіз түбірді таңбаламайсыз. Фонеман таңба. Сондықтан фонематикалық деген атаудың өзі теориялық тұрғысынан өте дұрыс. Екінші фонетикалық жазу, бұны білесіздер, қалай айтылса солай жазу. Ондай көп емес бізде. Фонематикалық принциппен шамамен бүкіл қазақ жазуының 90%-ындай деп айтуға болады. Фонетикалық жазумен 2-3-4% ғана. Қолғап деген сияқты жаңағы. Сарбедір деген сияқтылар жазылады деп болады. Тарихи принцип білесіздер әгі, бұрын қалай жазылып қалса, соны сақтап жазу бізде де бар, ол да өте аз. Одан кейінгі түпнұсқа деген принцип осы мына орыс сөздерін өзгертпей жазуға байланысты ұстанылды. Бірақ мен жақша қалып қойдым, оның себебі бұл дәстүрлі тарихи принциптің ішіне де кіріп кетеді. Өйткені біз ана 40-шы жылдары орыс сөздерін өзгертпей жаздық, сол дәстүрімізді сақтап келе жатырмыз деуге де болады бұл жерде. Сонымен не қортамыз? Сонымен Байтұрсынұлының мынау көрсеткен негізгі принциптері. Таңба жүйелі емле, бұның негізі ынтымақ дейді ол кісі. Тарих жүйелі емле, бұның негізі дағды дейді. Туш жүйелі емле, бұның негізі тегіне қарап жазу. Дыбыс жүйелі емле, бұның негізі естігіне қарап жазу дейді. Бұлардың ішінен бұл кісі туш жүйелі емле мен дыбыс жүйелі емленің ортасынан бірақ өзі жол тауып, қазақтың өзінің жеке емлесін, емле принципін тапқан кісі. Сонымен ең алғаш қазақтың емле принципін кім тапты, қайдан келді десе, бұл орыс жазу мен орыстың әліпбиімен біз бірге келді деп емес, бұны ең бірінші негіздеп берген Ахмет Байтұрсынұлы, одан кейін оны қайтадан қалпына келтірген профессор Нұргелді Уәли деп түсінсеңіздер екен деп айтуға шықтым. Рахмет. Құреке, көп рахмет баяндамаңызға. Құреке, сіз аяқтадыңыз ғой, е? Аяқтадым, уақытым болды. Енді құрметті әріптестер, Құрекеңе сұрақ қоюларыңызға болады. Айып етпеңіздер, бір маңызды телефон кеп қалды. Мә, енді айып етпеңіздер. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Айсу апай, сұрақ қойыңыз. Иә, мен дайынмын. Армысыздар, бүгінгі мұны дәрістің бірінен бірі өтіп жатыр. Кеше менің әріптесім Мира Сұрабет осы жүрді, мынау мұғалімдерге өте қажетті. Шындығында да қазір мектептерде жаңартылған білім мазмұнында тілді оқытылу мәселесі кішкене дау тудыру жағдайында болып тұр. Сондықтан да мына қазіргі айтылып отырған мына Құралайдың дәрісі бізде сабақты оқыту барысында өте көп деген мәселелердің бетін ашып, қалай оқыту керек, нені оқыту керек, және қандай бағытта білім беру керек дегенге
көп мүмкіндік тудырады. Сондықтан бұны да мектеп мұғалімдеріне осы бағытта дәріс ұйымдастыру болмаса, кеше Зейнеп апайды сұрап жатты ғой, сол кісі сияқты осы. Мен жалпы өзім мынандай ұсыныс жасар едім. Сіздер мектеп мұғалімдері, тіл мамандары, әдебиет, мектеп мұғалімдерін қосқан Ахмет сабақтары деген бір жоба жасап, соны мектеп мұғалімдеріне ай сайын өз білімін көтеру мүмкіндігін қарастырып отырсаңыздар. Сонда мысалы бір жолы Зейнеп апай берсе, бір жолы Құралай, бір жолы Анар, біз үлкен дүниелерге қанығар едік. Себебі қанша ғылымдандырмаңыз десеңіз де, біздің балаларымыз сіздердің алдарыңызға баратын болашақ ұрпақ. Енді екінші нәрсе, жалпы көпшілікті тілді сауатты қолдануға ұйымдастыратын тағы бір жобаларыңыз туындап жатса жақсы болатын еді. Ол қазір мүмкіндік бар, өйткені қазір көріп отырсыздар, жағдайға қарай біз онлайн қанша үзіліп кетті байланыс дегенмен, біздің сіздермен осы мәселенің бәрін көріп ойымызды зерделеуге мүмкіндігіміз болып отыр. Демек, әркез осындай болмайды ғой. Сондықтан да біз ойлап отырмыз, қалың көпшілікті жұмылдыратын, тілдің бір мәселелерін ашатын. Осы қайда, анау тамыз айында болғанда да, осы кезде де мен қарап қатысып отырған кезде үлкен ой түйіп отырмын. Әрине ол келіспеушілік, сіздердің араларыңызда өз пікірлеріңізді айту болады, бірақ халыққа ұсынатын нақты бағдар жобалар болса деймін. Осы бағытта Құралайды біз сонда қуана күтер едік, өйткені мына бағытта бізде көп деген сұрақ та туады, көтерілетін мәселе де туады. Қазір енді барлықтарыңызға рахмет. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет айтамын. Біз шығып кетіп кіріп жатырмыз, сондықтан естілмей жатса кешірім өтінемін. Рахмет апай. Құралай, менің сұрағым бар. Құралай, естіп тұр ма? Я естіп тұр, естіп тұр. Неге сіз зиндерді алдыңыз? Зиндер ол Ленинград фонологиялық мектебінің өкілі. Сондықтан ол фонематикалық принципті алмайды, ол тек фонетикалық принципті алады. Ал Мәскеу фонологиялық мектебінің өкілдері, олар фонематикалық принцип туралы айтады, соны негізге алады. Және ол, және Мәскеу, және Ленинград фонологиялық мектептерінің арасы неге жақсы білесіз, соны айтып берсеңіз, түсіндіріп жұртқа. Себебі Ахмет Байтұрсынов ол Мәскеу фонологиялық мектебінің өкілі деп айтамыз біз. Ал олар 18-ші ғасырдан бастап осы фонологияны зерттеп жүр. Білесіз, Трубецкой бар, Бадуэн де Куртене ол фонематикалық принципті айтады жазуда. Осыны түсіндіріп берсеңіз. Рахмет, мен кешірім сұраймын, кішкене үзіліп қалдым. Құреке. Мына жазудың теориясына қатысты еңбектер жазған негізінен Ленинград фонологиялық мектебінің өкілдері. Ол ана Бадуэн де Куртенеден кейін Шерба, оның шәкірті Зиндер, олар негізінен жаңағы жазу теориясы деген атақты біз өзіміз табан тіреп оқыған ғылыми еңбектер осы Зиндердікі және Шербанікі және Зиндердікі. Сондықтан ана жазудың типі, тегі, жазудың түрлері, принциптері деген теориялық мәселелерді осы еңбекте бар. Сондықтан осылай салыстырдым әдейі. Және бұл жерде фонематикалық және морфологиялық оны білеміз, оны барлығымыз білеміз, фонематикалық принципті ұстанған мектебі, ал морфологиялық принципті айтқан ол Ленинград фонологиялық мектебі екенін білеміз, бірақ та мынау жаңағы теориялық тұғырды анықтау үшін алынған терминдердің салыстырмасы болды. Ал нақты мысалы Аванесовтің мұндай жазу теориясына арналған кітаптары жоқ, сол үшін алынды. Жақсы, Құреке, рахмет. Апай, дұрыс қой, ә, Зейнеп апай, сұрағыңызға жауап алдыңыз ғой, ә? Зейнеп апай, апайдың немересі үлкен азамат болды, машалла. Уақытында келді. Апай, сұрағыңызға жауап алдыңыз ғой, ә? Зейнеп Рауз пікір айтар, енді
Апай, өзіңіз қазір онда бірінші сұрақтарды қойып алайық, сосын Зейнеп апай өзіңізге сөз береміз пікір айтуға. Әріптестер, кімде тағы да сұрақтар бар бүгінгі дәріс жөнінен? Менің ойымша дәріс өте мазмұнды, терең теориялық білімдермен қаруланған дәріс болды және бізге де ол енді ары қарай осы жазу мәселесінде қарулануға мүмкіндік беріп тұр. Қаншама теориялық білімдерден хабар алдыңыздар. Ал енді осыған байланысты бір туындаған сұрақтарыңыз болса, қойып қалыңыздар. Күнде-күнде мұндай маманмен кездесу мүмкіндігі бола бермейді. Меніңше бәрі түсінікті болған сияқты. Құрметті әріптестер. А, бар ма? Аға, тыңдап. Иә. Құрметті әріптестер, мен сіздердің мына бүгінгі баяндамаларыңызды тыңдап отырып, шынымен сусында отырғандаймын. Мен таныстырып кетейін, бұл кісі Егенбаева Бижан апаймыз. Мықты әдістемеші, маман, бірнеше оқулықтардың, соның ішінде әліппенің авторы. Бижан апай. Рахмет, рахмет ана. Мен бұл дәріске қатысуға ынта білдіргенім де сол, осы білгім келгені, осы тіл білімі саласындағы ғалымдардың зерттеулерінде қандай бір құнды дүние бар екен. Біз бүгін өздеріңіз естіп отырсыздар, біз бүкіл білім мазмұнын тіл біліміне негіздедік, сауаттылыққа негіздедік. Ал әліппені өзіміз күнде талдап отырған әліппені біз егер осы тіл білімінің негіздерінен қаланатынын түсінетін қауым болса, ендеше біз осы сіздердің бүгінгі айтып отырған керемет құнды ойларыңыз, тұжырымдар, қорытындылар, зерттеулердің негізгі түйіндері бұл үлкен асық деп ойлаймын. Көп-көп рахмет, кәдімгідей мен ләззат алып отырмын. Сондықтан бұл жерге бір нақты сұрақ қойып талдауға қатысқаннан гөрі, мен сіздерден сол аларым көп деп ойлаймын. Анар айтпақшы, шынымен де мен кәдімгідей қарауланып отырмын. Сіздерге көп рахмет. Бұл жерде Нұргелді ағайдың отырғаны, ол кісінің әрбір мына баяндамаларды толықтыруы бір керемет дүние, керемет дүние. Егер бір біз осындай жаңа Айсұлу айтқандай бір осындай бір оқуларды ұйымдастырып тұрсақ өзінің атауына сай, онда біз шынымен де біз сауатты ұрпақ қалыптастыруға үлкен жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Рахмет, мен тыңдауға әзірмін ары қарай. Көп рахмет Бижан апай. Біз де қатты өкініп отырмыз сіздің бүгіннен қосылғаныңызға. Негізі Ахмет оқулары бірінші қыркүйектен, екінші қыркүйектен басталды бүгінгі үшінші күні. Енді бұйыртса алда тағы бір күні бар, бірақ бұл оқулар бастауы ғана. Енді біздер осы оқуларды жалғастырамыз. Жыл сайын бірнеше мәрте өткізу мүмкіндігі болса, солай өткіземіз. Ал болмаған күннің өзінде біз бұны жылына міндетті түрде өткізіп отырамыз. Және бізде басқа да алаңдар жұмыс жасайтын болады. Тек қана Ахмет оқулары алаңы емес, басқа да жеке ғалымдарымызды танытатын, жеке ізденістер нәтижесін және ұжымдық ізденістер деген бар. Бүкіл коллектив болып жүргізген олар ол күрделі зерттеулер бар. Соның да нәтижелерін сіздерге осылай таныстырып, игіліктеріңізге ұсынып отырамыз. Көп рахмет жылы лебізіңізге, пікіріңізге. Осындай жанашыр қауым болмаса, біздердің мына ғалымдардың шабыты шыңдала қоймас. Сондықтан сіздерге көп рахмет. Тағы да басқа қандай пікірлер бар? Зейнеп апай пікір айтасыз ба? Лекция өте жақсы болды. Көбісі фонематикалық принцип деген білмейді. Себебі фонематикалық принцип ол фонологияға негізделген, фонетика теориясына. Ал сондықтан ең алдымен осы фонетика теориясын, фонологияны жақсы білу керек. Бадуэн де Кортененің жұмыстарын, Турбичкойдың жұмыстарын, Прага структурализм мектебі деген не? Және жалпы тіл білімінде осындай фонологиялық мектептер өте көп. Мысалы француз фонологиялық мектебі бар, оның өкілі Мартине, мысалы Мальберг. Осы ағылшын фонологиялық мектебі бар, оның өкілдері Джонс. Ал қазақ тілінің фонологиялық мектебі осы 90-шы жылдары дұрыс айтады. Олай Нұргелді Уәлиевтің диссертация қорғады Нұргелді Уәлиев қазақ жазудың фонологиялық негіздері деген. Сонда ол бір рет осы фонема туралы айтып кеткен болатын.
Sonuçtan osu lekciyanı dürüst düşünüş için en alınan osu panemanı dürüst düşünü gerek. Al panemanı dürüst düşünü жақсы дегенде сонда осы фонематикалық принцип деген не дегенді осы жақсы түсінуге болады. Қазір. Мен бәрі құттықтап отырып сонда. Менен айып болып тұр, апай, менен айып болып тұр. Бүгінгі дәрістерімізді бастамас бұрын біздің қадірлі Зейнеп апайымызды туған күнімен құттықтауымыз керек еді. Дәрістердің бір ерекшелігі осында болып тұр. Бүгін біздің апайымыздың туған күні. Апай, сізге мына қараңызшы қаншама жұрт, бүкіл Қазақстан бойынша қазақ тілі деп жүрегі соққан қауымның барлығы сізге тілектес. Мен өз атымнан да мына жерде отырған барлық қауымның атынан сізді шын жүректен туған күніңізбен құттықтаймын. Барлығымыздың атымыздан айтасың. Иә, барлығымыздың атымыздан. Апай, біздің тек қана ғалым деп танисыздар ғой. Өйткені апай ғалымдықты тұлғасынан көрінетін адам ғой апай. Барлық тұлғасынан. Бірақ апай біздің жанашыр ана. Апай әлі қамқор қыз өзінің мамасына қарап отыр. Үлкен апайымызға, Гүлбараш апайымызға қарап сөзге қамқорлық жасап отыр. Апай біздің әже, жаңағы Бағдан апайымыз сияқты. Әне немересі Бағдан апайды көріп, апа, апа деп айғалеп жатыр. Сөйтіп апайдың да немересі қасына келіп, бір іскеп кетіп жатыр. Апай біздің жақсы, мықты әже. Жап жасай әжелер ғой. Вау деп. Әне, иә, қай жағынан болмасын апайымыз құттықтарлық. Қуанамыз апай, мақтанамыз. Дұрыс емес болды. Онда енді Құрекеңнің дәрісіне қатысты басқа сұрақ, пікір жоқ болса, келесі дәріскерімізге сөз берсек, қалай қарайсыздар? Әлде айтылмай қалған сұрағымыз, қойылмай қалған сұрағымыз, айтылмай қалған пікір бар дейтіндеріңіз бар ма? Тағы да сұрауға бола ма? Уақыт болды ғой уже. Жарайды, енді мына Азамат інімізге ылғи не береміз? Артықшылық, басымдық, ерекше жеңілдік, привилегия. Жақсы, Азамат, сұрай қойыңыз. Мен сұрайын дегенім, мынау фонетикалық принцип деді ма? И фонетический, и фонематический признак. Олардың ара қатынасы қандай? Разницасы қандай? Фонетический и фонематический деді ма қалай? Соның арасы қандай? Иә. Соның арасы қандай? Рахмет. Фонетикалық принцип деген сөздің дыбысталуы бойынша жазылу. Мысалы, қолғап десек шындығында қол қап қой, қолдың қабы. Бірақ оны сіз ғ-ның әсерінен ғ-ып айтқаныңыз бойынша жаза бересіз. Қолғап деп қазір жазып жатырмыз. Осы фонетикалық принцип. А фонематикалық принцип осындай ауызша сөз сөйлеген сөздегі көрші дыбыстардың әсерінен өзгеріп айтылатын дыбыстың реңкін ескермей жазамыз. Жаңағы ең қарапайым мысал жаңағы кім Байтұрсыновтың көрсеткен қорғанбай дегендегі мысалы. Қонған дегенде қонған дейміз, ың деп жазбаймыз, біз ны-ны жазамыз. Себебі ол жердегі дыбыстың негізгі реңкі ың емес ол. Ың уақытша тұр. Уақытша неге уақытша? Өткен қасындағы ғ-ның әсерінен. Ғ мына жақтағы тілшікпен артқы тілдің қосын ой, таңдай мен арт тілшіктің қосындысы арқылы жасалады. Екеуінің жуысу арқылы жасалады. Ың да сол жақта жасалады. Сондықтан уақытша екеуі бір жерден жасалып тұрғаннан кейін біз оны ойлаймыз ың екен деп. Бірақ ол ың емес, ол ны. Сол міне фонематикалық пен фонетикалық айырмашылығы. Рахмет. Рахмет. Онда енді сұрақтарыңыз болмаса, онда келесі дәріскеріміздің дәрісін тыңдайық. Біздің институтта мықты жастар бір өзі толқын болып келе жатыр. Сол толқынның алды деп атай аламын мен Ермұхаметті. Өзі жас болғанына қарамастан қаншама үлкен іргелі зерттеулерге беделді ғалымдарымыздың жасыратыны жоқ, деңгейімен деңгейлес
сапалы өнім беріп отырған ғалымымыз. Болашақта PhD докторлығын қорғайды, PhD докторант Ермұхамед Маралбек. Осы Ермұхан өзің осы Алаш сыйлығына да ие болдың, е? Алашта Алаштануға да жас ғалым ретінде зерттеулер жүргізіп, сол саладан да марапатталды. Енді қазіргі дәрісі Ахметтанудың ақтаңдақ беттері. Сөз өзіңде, сосын кейін мүмкіндігінше сол дәлелді нақты сөйлесең. Менің сөзім естіліп тұр ма? Саламатсыздар ма, құрметті дәріске қатысушылар, ұстаздар, әріптестер. Көрініп тұр ма сіздерге? Дауысым жақсы естіле ма? Жақсы жақсы, көрініп тұр, естіліп тұр. Мен бүгінгі дәрісімнің тақырыбы Ахметтанудың ақтаңдақ беттері деп аталады. Ахмет Байтұрсынұлының тілдік мұралары бойынша. Ермұхан, дауысың үзік-үзік шығады. Ана микрофонға қашықтықты бір деңгейде ұстап сөйлесең, е? Ахмет Байтұрсынұлының осы тілдік мұраларына байланысты нақты бір тақырып бойынша да шығуға болар еді. Бірақ осы Ахметтанудың бүгінгі мен болашағын бір бағамдап өту үшін осы тақырыпты сіздерге отырмын және сіздердің қызығушылықтарыңыз оянар деген тақырып мақсатпен. Ал енді Ахметтану деген бізде осы Ахметтанудың атына байланысты да көптеген таластар немесе ұсыныстар болып келді. Біреу Байтұрсынұлтану деді, біреусі Байтұрсынұлтағылымы деді. Соңғы кездері Ахметтану деген бізде тұрақталып келе жатыр. Сондықтан да бұдан кейінгі осы сала Ахметтану деген термин нақты қалыптасуын біз қалаймыз және қолдаймыз. Ахметтанудың жалпы бағытын мен осындай төрт бағытқа бөлгім келеді. Бір жолы, екіншісі ғылыми мұралары, үшіншісі жеке тұлғасы, төртіншісі мектебі. Осы төрт бағытты толыққанды зерттегенде ғана біз Ахмет Байтұрсынұлын толыққанды зерттеген болып табыламыз, саналамыз. Ал енді өмір жолы неге? Өмір жолы туралы Ахмет Байтұрсынұлының туралы деректерде шағын сөйлемдер, шағын мәтіндер ғана айтылады. Шын мәнінде Ахмет Байтұрсынұлының ғалым болып қалыптасуына ол басып өткен өмір жолы өте көп ықпал еткен. Әсіресе мынадай 7-8 түрлі кезеңдері бар. Осы кезеңдерді біз толыққанды зерттегенде ғана Ахмет Байтұрсынұлын толыққанды тани аламыз. Ал енді ғылыми мұралар. Ғылыми мұралардың өзін екі бағытқа бөлуге болады. Ғылыми мұраларын зерттеу және ғылыми мұраларын түгендеу бүгінгі таң бойынша. Ғылыми мұраларын зерттеу бойынша, міне алдарыңызда көріп отырғандай, 10 түрлі мүмкін қалып қосарларыңыз бар шығар. Бұдан да мен көрмей қалған бағыттар бар шығар. Осы 10-11 түрлі бағыт бойынша біз Ахмет Байтұрсынұлының еңбектерін танығанда ғана Ахметтанудың шыңына шыға аламыз. Бұның ішінде тілтаным, әдебиеттаным, публицистика деген салалары бұған дейін айтылып, жақсы зерттеліп жүр. Зерттелмей жатқан тұстары да бар. Соның ішінде айрықша бір бөліп алып айтатыны осы философия. Ахмет Байтұрсынұлын мен өзім ойлаймын, ол ең ірі қазақ қоғамындағы 20-шы ғасырдағы ең ірі философтардың бірі болды деп. Өйткені оның кез келген мәселелерге байланысты ой түйіндері сол философиялық идеялардан туындап жатады. Кез келген мәселелерге сол тұрғыдан жауап береді. Әсіресе бір еңбегін алып айтайын. 2014 жылы табылған шаруалық өзгерісі деген бір еңбегі бар. Ол шаруалық өзгерісі Word мәтінімен қазіргі 30 беттен тұрады. Шағын брошюрка деуге де болады. Осы еңбегінде бүкіл мәдениеттің даму тарихын көрсетеді. Сонымен бірге мәдениет өркениеттің дамуына әсер ететін негізгі факторларды атап өтеді. Оның ішінде 10-11 түрлі факторлар бар. Яғни елдің жиілігі, елдің тегі, сосын климат сияқты көптеген факторларды айтады. Соны айта келе бұған әсер ететін негізгі себептерді көрсетеді. Сонымен бірге Африкада дейді, Африкада халықтардың осылай дамылмай мешеу қалып қоюына климат бірінші себепкер дейді. Өйткені климаты жылы, жерде киім керек болмайды дейді. Киім керек болмаған жерде үй керек болмайды дейді. Азық түлік мол болған жерде талпыныс болмайды дейді. Міне, адамзат өркениетінің дамуына ең бірінші әсер ететін ол қажеттілік деп санайды.
Mine bul sol 19-cu asır, 20-cı asırda belen kalgan, küş algan materialistik ideyanın birden ustamışı, jene onu damıtış ekene körsetedim. Onun men birgen madeniyet tanışı, sayasat tanışı, tarih salasında onun köp degen makalaları var, onun köpçülük bugün tağda bir audarılmay, jinaktarına enbey jatır. Bu bolaşakta zerttiledi. Al endi ğılımy muraların tügendeu. Ğılımy muraların tügendeu. Keşir, sözüngdü bölüp jibirdim Aybet be. Мында даусы күңгүрт естіліп тұр дейді, білмеймін неге екен. Микрофонға жақындау керек пе әлде? Жақсы. Иә, онда микро енді қалай естілді? Қалай естілді, әріптестер? Жақсы естіліп тұр. Жақсы естіліп тұр. Ғылыми мұраларын түгендеу, ғылыми мұраларын түгендеуден өзі екі бағытқа бөлінеді. Біріншісі еңбектерінің жазылу тарихын зерттеу керек. Әрбір еңбегі оның бостан-босқа жазылған жоқ, ол ғалымдықты мақсат еткен жоқ, ол қазақ қоғамында не зерттеліп жатты, не жазылмай жатты, соған барды, соны жазды. Сондықтан да әрбір еңбегінің жазылу тарихы бар. Осыны ғана біз дұрыстап танығанда Ахмет Байтұрсынұлын дұрыс тани аламыз. Сосын осы еңбектерін түгендеуде, еңбектерін зерттеуде ең бір маңызды нәрсе бүркеншік есімі. Ахмет Байтұрсынұлын бүгінге дейін төрт түрлі бүркеншік есімін анықтап отырмыз. Оны болашақта сіздерге ұсынатын боламыз. Осы төрт түрлі бүркеншік есіммен жазылған мақалалары бар. Оны алда айтамын. Ал енді екінші, үшінші саласы тұлғатану. Кеше Нұргелді аға айтты, бұл Ахмет Байтұрсынұлының өзі тұлғатануға саласына жатады. Тұлғатанудың ішінде осы енді соны бөлек алған себебім ол адами тұлғасы, тілдік тұлғасы және тұлғалық даму жолы. Ахмет Байтұрсынұлын осылай тануымыз керек біз. Адами тұлғасы, оның мінез құлқы қалай болды, оның адамгершілік қасиеттері қалай болды. Осыны бірінші қарастыру керек. Неге бұны бөлек алып отырмын? Ахмет Байтұрсынұлының ғалым болып қалыптасуына ең басты әсер еткен оның мінез құлқы, оның адамгершілік қасиеттері. Оның халыққа, ұлтына қызмет істеудің өзі, етудің өзі аты осы адамгершілік тұлғасына байланысты. Оның бұл адамгершілік тұлғасын көрсететін көптеген мақалалары бар. Мысалы, бір тақырыпқа байланысты Ахмет Байтұрсынұлы мен Әлихан Бөкейхановтың бір тақырыпқа байланысты жазған мақаласын берген жауаптарын салыстырып қарасаңыз, Әлихан Бөкейханов қаттылау айтады, мінезді көрсетеді. Ал Байтұрсынұлы ондай емес. Ахмет Байтұрсынұлы оған өте жұмсақ келеді және мәдениеттілік танытады. Міне осының өзі Байтұрсынұлының ғалымдық келбетін көрсетеді. Біз осындай шығармаларды зерттеу арқылы Ахмет Байтұрсынұлының ғалымдық тұлғасын, ғалымдық мінез құлқын анықтай аламыз. Бұл болашақтағы зерттеулер. Ал енді тілдік тұлғасы. Ахмет Байтұрсынұлының тілдік тұлғасы бүгінге дейін мен зерттелмеген деп айта аламын сенімді түрде. Өйткені Абай тілі бізде зерттелді. Абайтануда. Оны Рәбиға апайымыз бастаған ғалымдар Абайдың тілдік тұлғасын өте жақсы ашып берді. Ал енді Ахмет Байтұрсынұлының тілдік тұлғасы қарастырылмай келе жатыр. Оның тілдік ерекшеліктері қандай? Оның стильдік ерекшеліктері, сөз жасамы, синтаксисі, мәтіні, өзі әдебиеттанушы еңбегінде айтып кеткен тілдің бейнелігі, тілдің тазалығы, тіл байлығы, тіл дәлі сияқты осындай критерийлермен қараған кезде Ахмет Байтұрсынұлы ол тілдік тұлға болды. Ол тек қана ғылым ғалымға емес, ғұлама ғана емес, ол тілдік тұлға. Сондықтан да оның тілдік ерекшелігін біз қарастыруымыз керек. Ал енді оның тұлғалық даму ерекшеліктеріне бас әсер еткен мынадай төрт түрлі арна бар деп есептейміз. Бірінші дәстүрлі қазақ, екіншісі орыс, үшіншісі еуропа мәдениеті және ноғай. Осы төрт түрлеріне оның даму осы ғалым болып, ғұлама болып қалыптасуына ең басты әсер еткен төрт түрлі арна. Ал енді біз Ахмет Байтұрсынұлының енді тіл білімі саласында болғандықтан біз ізденістеріміз Ахмет Байтұрсынұлының тілтанымдық ерекшелігін мұраларын санамала өтпей сараптамай біз өтпейміз. Тілтанымдық мұраларын Ермұхан кішкене үлкейтесің бе? Жаңа алдында өте жақсы көрініп еді бірінші көрсетілімде. Сәл үлкейткен көрінбей тұр. Осыдан артық үлкейте алмай тұр ма апай? Ал енді тілтанымдық мұралардың өзі екі бағытқа бөлінеді. Құрылымдық парадигма және антропоөзектік парадигма. Мұнымен қосымша үшінші тарихи салыстырмалы парадигманы қосуға болар еді. Бірақ ол туралы зерттеулер әлі тиянақталған жоқ, сондықтан да оны қоса алмай отырмыз. Осы екі бағыт бойынша қарастырғанда бұл шырмашату болып көрініп тұр. Неге? Ахмет Байтұрсынұлының бір ғана еңбегінде тек қана құрылымдық тіл білімінің мәселелері қарастырылмайды. Онда антропоөзекті бағытта қарастырылады. Сондықтан да Ермұхан, сен уайымдама, біз сізді толық сөзіңізді тыңдаймыз. Сондықтан кішкене асықпай айта ғой.
Жақсы. Жақсы, өте жақсы болып жатыр баяндама. Құрылымдық парадигма және антропоөзекті парадигма дегеніміз осы екеуіне де бірдей қатысты болып келеді. Ал енді осының ішінде құрылымдық парадигмада фонетиканың саласының өзі фонология және интонология болып бөлінеді. Фонология, интонологияны кеше Зинеп апайымыз өте жақсы деңгейде зерттеп бізге ұсынды. Мен қатты риза болдым Зинеп апайға. Болашақта Байтұрсыновтың одан да белгісіз шықпай жатқан еңбектерімен танысып, осы интонология саласындағы тағы да қосымша идеяларын апай, осы интонологияның бүгінгі ең басында тұрған апайымыз зерттегені ол бізге үлкен қуаныш сыйлайды. Енді фонологиялық бағыты бойынша да біраз зерттеулер жасалды. Кеше Махамбет Жүсіп ағамыз жасады. Оның зерттеулері көп. Бұған дейін де жасалып келе жатыр. Осының ішінде айтылмай жатқан бір нәрсе бар. Ол тіркесім. Байтұрсынұлының бүкіл тіл біліміне қатысты идеяларының жаңылмай қатесіз айтуының себебі осы тіркесім тәсілдерінің, дыбыстардың тіркесім тәсілдерін, буындардың тіркесім тәсілдерін ол өте жақсы білді. Және оны түбегейлі зерттеді. Біз осыны айтылмай келе жатырмыз. Егер осының Байтұрсынұлының тіркесім тәсілдерін қалай меңгергенін, осының жүйесін тапсақ, біз Байтұрсынұлының мүмкін деңгейіне жетпесек те, соған шамалап қалар едік. Ал енді лексикология саласы бойынша міне алдарыңызда көріп отырғандай 5 салаға да қатысты еңбектері бар. Соның ішінде ең маңыздысы терминология. Енді грамматикаға да байланысты да құрылымды грамматика, функционалды грамматика және когнитивті грамматикаға байланысты мақалалары, шығармалары осыған қатысты болып келеді. Соның ішінде морфология, синтаксис деп 2 салаға бөлуге болады. Синтаксистің ішінде біз термин жасам, бізде қарастырылып жүр, бірақ сөз жасам қарастырылмай жүр. Неге қарастырылмай жүр сөз жасам? Байтұрсынұлының еңбектерінде біз байқаймыз, өте көп сөздері бар, жаңа сөздері. Жаңа сөз жасамдық үлгімен, ол сөздің жұрнақтың мағынасын өте жақсы білген ғой. Сонымен бірге жаңадан сөз жасайды. Осы сөз жасамын қарасақ, Байтұрсынұлының тағы бір жаңа қырын ашқан болар еді. Ал енді синтаксистің өзі сөз тіркестері, синтаксисі, сөйлеу, мәтін синтаксисі және стилистика болып, осыларды жеке-жеке қарастыру керек. Сосын грамматология. Грамматологиясын кешеден бері айтып келе жатыр. Әліпбиінде айтты. Жаңа Құралай апай өте жақсы баяндама жасады осыған байланысты. Әлі де зерттей түсетін тұстары бар. Енді әдістеме. Әдістемеге келсек, әдістеменің мынау сіздердің алдарыңызда көрініп отырған оқу құралы, тіл құралы, тіл жұмсары, баяншы, әліпби астары, нұсқаушы, сауат ашқыш деген кітаптары Байтұрсынұлының жеке кітаптары. Ал енді бұл кітаптардың атын бұл жерге қойып отырған себебім бұл әдістемелік кітаптар. Біздің бүгінгі әдіскер ғалымдар Байтұрсынұлының жеке мақаласын алады да, мынандай да, мынандай әдіс қолданылған деп айтады. Де осы кітаптарын толықтай қарап шыққанда Байтұрсынұлының әдістемесі толыққанды болады. Бұдан кейін де бұдан да басқа да әлде шықпай жатқан еңбектері бар. Әдіскер ғалымдар осы бағытта қарастырса екен деген тілек бар. Ал енді Байтұрсынұлының еңбектеріне келсек, Байтұрсынұлының еңбектерін жалпы мынадай 3 бағытқа бөлуге болады. Бірінші 1895-те 1910 жылдар, екінші 1911-де 1929, үшінші 1929-да 1938 жылдар. Біздің бүгінгі Байтұрсынұлы ғұлама деп, Байтұрсынұлы тіл білімінің кемеңгері деп айтып отырған еңбектерін біз осы 1911-де 29 жылдар аралығында жазған еңбектері негізінде ғана айтып отырмыз. Оның өзі толықтай жиналмаған. Ал енді 1895-те 1910 жылдар аралығында жазылған еңбектер бүгінгідей табылмай келеді. Ахмет Байтұрсынұлы 1895 жылы 22 жасында тұңғыш қалам ұстаған, тұңғыш мақалалары табылған осы кезеңге байланысты. Содан бастап есептегенде, міне 15 жылдық кезеңдегі бізде мақалалары еңбектері табылмаған. Ал енді жаңағы маса, тағы 40 мысал деген еңбектер бар ғой, 1898 жылдар жазылған. Осы еңбектерден басқа әрине. Ал енді 1929 жылы Байтұрсынұлы Қызылордада ұсталады маусымда. Осыдан кейін 4 жыл ол абақтыда отырады. Алғашында Алматыда түрмеде отырады, содан кейін Мәскеуге сұрауға әкетіледі, одан кейін Архангельскіге 2 жылға айдауға айдалады, содан Батыс Сібірге айдалады.
14 жылдығына Алматыға келеді. Ол түрмеде жүрген кезде де бір келеді бір күн қолынан қаламын тастамаған. Алматыға келген кездерінде де ол шығармасы жазуды инвестор біреулер жазуды тоқтатпаған. Сонда біздің осы 1929-дан 1938 жылдардағы еңбектері Байтұрсынның мүлде біз табылмады бүгінгі дейін. Оның қайда жатқанын шамалап та білуге болады, болашақта ашыла жатар. Ал енді кітаптардың белгісі кітаптар деп айтамыз, мәдениет тарихы, шаруалық өзгеріс, тіл жұмсар, оқу құрал, тіл құрал, нұсқаушы деген кітаптар, баяншы деген кітаптар бізде белгісіз деп айтылады. Бұған дейін айтылып жүр. Ал енді мәдениет деген кітабы біз Мұхтар Әуезовтің 1923 жылы жазған Ахмет Байтұрсынның 50 жылдық мерейтойына байланысты жазған мақаласынан ғана біліп келгенбіз бүгінге дейін. Ал шын мәнінде мәдениет тарихы деген кітабы дерегін таптық, ол шын мәнінде болған кітап. Ол 1924 жылы басылған 15 баспа табақтан тұратын кітап болған. Оның енді қайда жатқанын шамалап болжауға болады, бірақ онда бар ма жоқ па ол белгісіз. Ал енді шаруалық өзгеріс деген 2014 жылы табылды. Тіл жұмсар деген кітап бұл белгілі ғой деп айтуларыңыз мүмкін. Оқу құралы белгілі ғой деп айтуларыңыз мүмкін. Тіл құралы деген кітабы 3 басылымнан тұрады. Бүгінгі дейін 5 томдық шығармалар жинағында оның біреуі ғана енген. Екіншісін таптық, енді үшіншісі табылмайды жатыр. Ол үшіншісі Агуде сабақ берген 1928-29 жылдар аралығында жазылған. Осы кезеңде ол ұсталып кеткенде ол шығармасы баспаға енбей қалған. Бірақ оның қолжазбасы болу керек. Біз осыны табу керекпіз. Енді әліппе тіл құрал дегендерінде сондай. Онда көптеген басылымдар бар. Оның қазіргі 5 томдықта тек қана бір екеуі ғана басылып беріліп жүр. Біз осы бір екеуі негізінде ғана оның шығармаларын зерттеп жүрміз. Ал енді мақалаларына келейік. Мақалалары 4 түрлі басылым бе, осында 3 түрлі басылым беттерінде жарық көрген. Кеңістікте қазақ тілді басылымдар, ноғай тілді басылымдар, орыс тілді басылымдар. Десе де оның бүгінгі 5 томдық шығармалар жинағында шамамен бір 60-70 мақаласы енген. Ал енді жаңа мен айттым, 4 түрлі бүркеншік есімдерін анықтадық деп. Осы 4 түрлі бүркеншік есімдерінің негізінде біз бүгінгіде 100-ден аса мақалаларын жинақтап отырмыз. Ал енді мен сіздерге бұның санын әдейі азайтып көрсетіп отырмын. Бұл 150-200-ге де баратын негізі. Бірақ енді сенімсіздік тумасын деп 100 деп көрсетіп отырмын. Оның нақты кейбіреуінің қолжазбасы да бар, кейбіреуінің қай жерде тұрғанын біз нақты анықтап отырмыз. Сонымен бірге осы 2018 жылы архивтік мұрағаттарда отырдық, соның нәтижесі 10 кітабының дерегі табылып отыр. 10 кітабы. Мүмкін ол енді оны әлі зерттей түсу керек. Соның ішінде біз үшеуін ұсынып отырмын. Үшеуінің атын қазақ тілін үйрету әдісі, оқу кітабы 1924 жылы баспаға әзірленген, тіл методикасы деген кітаптар болған. Енді мынау алдарыңызда жаңа айтып өткен Ахмет Байтұрсынұлының 1895 жылы Торғай газетінде шыққан, 22 жасында шыққан мақаласы. Бұл мақаласы маңыздылығы сол бүгінгі таңға дейін табылған Ахмет Байтұрсынұлының ең алғашқы мақаласы болып саналады. Осы кезден бастап Ахмет Байтұрсынұлының қолына қалам ұстағанын біз білеміз де, осы кезеңдерден бастап мақалаларды іздеуіміз керек. Ал енді бұл мақаласының бұл мақаласы мақал мәтелдердің осы немен байланысты, мифологиямен, халық танымымен байланысты мәселелерді көтереді. Бұл мақаласы қазақ тіл біліміндегі когнитивті лингвистиканың басы деуге болады осы мақаласын. Енді Ахмет Байтұрсынның өмір жолы, туған жылы, туған күні. Бүгін біз мына дәрісімізге себепкер болған Ахмет Байтұрсынның туған күніне орай ғой, туған күніне орай осылай бас қосып отырмыз. Туған жылы мен күніне байланысында көп деген бізде шатасулар бар. Міне бұған дейін осындай ұсыныстар айтылып келе жатыр. 4 түрлі, 5 түрлі нұсқалар ұсынылады. Енді соңғы кездерде осы Ахмет Байтұрсынұлы танушы зерттеуші ғалымдар осы 47-тің 5-ші күнге тоқталып жүр. Ал шын мәнінде осының өзінде меніңше күмәнді. Себебі бұған дейін біздер қазақ жұрты осы әлем халықтары мынадай жыл санауларын пайдаланған. Біріншісі Халиди жыл санауы, екіншісі Юлиан календары, үшіншісі Григорианский календар, араб және хижра жылдарын пайдаланған. Енді Халиди жыл санауы дегеніміз бұрынғы анау Месопотамия жазықтығындағы ескі Аккад мәдениетінің халықтары, түркітектес. Олар
арқылы осын қолданған. Енді Жюльен календарын Орыс империясы жаңа қатша үкіметі 1917 жылғы деп пайдаланған. 1917 жылы бүкіл әлемдік жүйеде Григорианский календарға көшеді. Сонымен бірге 1918 жылдар шамасында Орыс әлемі бүкіл метрологиялық өлшемдер жүйесіне көшкен үкіметтің бұйрығымен. Міне, қарап отырсаңыздар, ол Юлиан календары мен Григорианский календардың арасы 13 күн. Енді Ахмет Байтұрсынұлының туған кезін қараңыз, 1873, бұл Юлиан календары пайдаланған кез. Ол дәл 47-тің 5 күн болған күнде де оған 13 күнді қосып есептеуіміз керек. Біз болашақта осыны анықтауымыз керек. Енді Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тіл білімінің тұңғыш профессор деп айтамыз. Бұл соңғы кездері зерттеулеріміздің нәтижесі. Бұған дейін біз Ахмет Байтұрсынұлы емес, Құдайберген Жұбанов қазақ тіл білімінің, қазақ филологиясының тұңғыш профессор деп аталып келді. Біз осы тарихи ағаттықты түзетуіміз керек. 1928 жылы Алматыда Қазақ мемлекеттік университеті, Қазақ университеті деп аталған университет ашылды. Ол қазіргі Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті болды. Ол Қазанның бірі күні арнайы жарлықпен ашылды. Осы жарлық бойынша осы университеттің оқытушылар құрамын бекіту керек болды. Оған ең алғаш 116 студент қабылданған. 116 студенттің 10 оқытушы болған. Сол 10 оқытушының құрамында Ахмет Байтұрсынұлы бар. Сонда оларға түрлі лауазымдар тағайындайды. Соның ішінде 3 адамға профессор атағы берілген. Біріншісі Санжар Асфандияров, екіншісі Фатов, үшіншісі Ахмет Байтұрсынұлы. Бұларға бүгінде профессор атақ берілген. Мына Фатов деген кім деп түсінбеулеріңіз мүмкін. Фатов Мәскеу мемлекеттік университетінен орыс тілі мен әдебиетінің саласының маманы, орыс тілінің тарихын зерттейді, орыс әдебиетінің тарихын зерттейтін Пушкин танушы ғалым. Ол Қазақстанға арнайы ұсыныспен шақыртылған. Сол жылдары. Ал енді Ахмет Байтұрсынұлына осы кезде тұңғыш профессорлық атақ беріледі. Санжар Аспандияровтың университет ректоры болғанын білеміз, онсыз оған ол атақ берілетін түсінікті. Сонда қазақ ғылымының, қазақ тіл білімінің тұңғыш профессоры Ахмет Байтұрсынұлы деп түзетуіміз керек. Енді сонымен бірге 1928 жылы бір ғана факультет құрылады жағы Қазақ университетінде. Сол факультеттің аты оқытушылар тәрбиелейтін педфак деп аталған. Осы факультетте қазақ тілі кабинеті болған, үкіметтің жарлығымен қазақ тілі кабинетіне Ахмет Байтұрсынұлы меңгеруші осыны құруға тағайындалады. Ол туралы бұйрық міне алдарыңызда. Ахмет Байтұрсынұлының тұңғыш профессор екені мұнда үшінші қатарда тұр. Қазанның бірінші күнінен бастап 1928 жылы берілген. Ал енді Ахмет Байтұрсынұлының қазақ тілі кабинетінің тұңғыш профессоры екенін мынада 20-ші бұйрықпен бекітілген. Ол бұйрық бойынша қазақ тілі кабинетін жабдықтаған, құрған, содан кейін 24 студент қабылдайды. Ахмет Байтұрсын өз қолымен қабылдап 24 студенттің осы АГУ-ге қабылдайды. Ал енді кейін ол қазақ тілі мен әдебиет кафедрасы болып қайта құрылады. Ахмет Байтұрсын бұл кафедрада 8 ай жұмыс істейді. 8 ай жұмыс істейді, жаңағы Қызылордада конференцияға барған сапарында оны ұстап, Мәскеуге одан кейін Архангельскіге жер аударатын сол. Одан кейін Ахмет Байтұрсынұлының орнына бұл кафедраға Қажым Басымов келеді. Қажым Басымов меңгерші болып келеді. Одан кейін 1932 жылы ғана Құдайберген Жұбанов меңгерші болып келеді. Сонда АГУ-дегі қазақ тілі мен әдебиет кафедрасының тұңғыш меңгерушісі ол Ахмет Байтұрсынұлы. Және біз осындай бір ұсыныстарды дайындауымыз керек. Анар апай, осы Ахмет Байтұрсынұлы АГУ-дың тұңғыш профессоры. Қазақтың тұңғыш профессор ретінде біз осы АГУ-ге ұсыныс жасауымыз керек. Оның атында кабинет болу керек деп есептеймін. Ал енді мынау көріп отырғаныңыздар 1930 жылы бұлда архивтік құжаттардан алынған 30 жылы Құдайберген Жұбанов АГУ-ге жұмысқа келеді. 28-29 жылдар ол Мәскеуде Ленинградта оқуда болады. 30 жылы Қазаннан бастап АГУ-ге жұмысқа кіреді. Абай атындағы Қазақ ұлттық университетіне, Қазақ мемлекеттік университетіне. Сонда қандай айлықпен, қандай штатпен, қандай лауазыммен тағайындалған мұнда анық көріп тұр. Мұхтар Әуезов те көріп тұр. Доцент ретінде қабылданған. Сондықтан біз бұдан кейінгі кезеңдерде қазақ тіл білімінің тұңғыш профессоры Ахмет Байтұрсынұлы екенін ұдайы айтып жүруіміз керек.
деп эсептеймин. Бул аркылуу мен Кудайберген Жубановтун тугасын төмөндөткөнүм эмес, ал галым, ал өтө дарынды галым, казак тилинин өтө ири тулгасы. Анын эмгектерин өтө көп пайдаланабыз. Мен да пайдаланам, бирок бул Байтурсун Жубановтун тулгасы төмөндөмөйт. Тарыхый шындык шындык деп эсептейбиз. Ал энди буган дейин осы Ахмет Байтурсунду тааныуга байланышты, Ахмет тааныуга байланышты кандай окуяктар келип жатса, анын себептери эмне дегенге биз токтолуп өткөн келип турган ай. Биринчиден, салгырттык өкмөттүн башчынын жана зерттөөчүлөрдүн салгырттыгы осуга себеп болуп келип жатат бүгүнге дейин. Өкмөт канча Ахмет Байтурсунду осындай Казак кеңестигиндеги өтө ири алып турган экенин билсе де, мынау Ресейдин галымдары орустар биз канча унатпаганыбызбен ал өзүнүн тулгаларын өтө кадырлый сондай эл кой. Пушкин таанып канча орталыгы бар, Ломоносов таанытын кандай орталыктар бар, бизде Казакстанда Байтурсунов таанытын бирдей бир орталык жок. Жана Байтурсуновго арнап өкмөттөн каржы бөлүнбөйт бизге. Мына осындай. Ал энди осы орайда мен Анар апайга өтө бир үлкөн алгысымды айткым келет. Басшы ретінде осы Ахмет Танудың оқуларын ұйымдастырып, біздің тіл білімінің тарихында тұңғыш рет осылай Ахмет Байтұрсынның оқуларын ұйымдастырып, сіздерге Ахмет Байтұрсынның идеяларын таратып отырғанына мен ризамын, жеке өз басым. Бұдан кейін де жалғасты болады деген ойдамын. Ал енді зерттеушілердің ол өздерін. Дауыстарыңызды өшіріңіздер. Назира, дауысыңды өшір. Кешіріңіздер, Мұхан аға, жалғастыра беріңіз. Отандық мұрағаттарды мен сирек қорлардағы кедергілер, яғни құжаттарды бермейді, түрлі кедергілер жасайды. Міне Ахмет Байтұрсынды тануға осылар кедергі болып жатыр. Енді Ахмет Байтұрсынұлы тану бізге не береді деген сұраққа да мен тоқталып өткім келеді. Ахмет Байтұрсынұлы біз ұлы ғалым, кемеңгер ғалым, ғұлама ғалым деп айтамыз, бірақ бұл не береді бізге? Бір беретін нәрсесі болу керек қой. Енді бұдан басқа да танулар көп бізде. Жеке адамның атақ даңқына жұмыс істейтін танулар көп. Ал бірақ Ахмет тануды біз онымен салыстыра алмас едік. Абай тану, Ахмет тануларды. Ахмет тану бізге қазақ қоғам үшін және жеке адамдар үшін берері мол. Бірінші, қазақ қоғам үшін қазақ ғылымын дұрыс ұйымдастыруының тетіктерін көрсетеді. Біз бүгінге дейін тәуелсіздігімізге 30 жыл болса да, үкіметте қаржы бар, бостандығымыз бар. Осындай деңгейге жетіп отырсақ та, қазақ ғылымында кейбір олқылықтар бар. Ал енді Ахмет Байтұрсынұлы кезеңінде небәрі 20 жылдың ішінде олар қалай ғылымды ұйымдастырды, қалай ғылымды көтерді. Біз Ахмет Байтұрсынұлы тану арқылы ғана ол, өйткені Ахмет Байтұрсынұлы қазақ ғылымын ұйымдастырған бірінші тұлға ғой. Біз соны анықтай аламыз. Екінші, қазақ тіл танымындағы ғылыми деңгейін мәртебесін көтереді. Бұл әлемдік деңгейдегі лингвистикалық Ахмет Байтұрсынұлы тану арқылы біз соған жете аламыз. Үшіншісі, қазақ ғылыми ойының деңгейін көтереді және алаш тауының кілті. Бүгінгі шешілмей жатқан кейбір тілдік және ғылыми мәселелерге жауап береді. Ал енді жеке адамдарға байланысты қазақ тілі туралы терең тілдік танымға жетелейді. Сосын ойды ауызша және жазбаша түрде жеткізудің, шығарудың ғылыми заңдылықтарын, ұтымды тәсілдерін көрсетеді осы Байтұрсынұлы тануы. Сосын ұлттық адам болудың, ұлтқа, отанға қызмет етудің моральдық өлшемдерін көрсетеді. Сонымен бірге ұлттық жадымыз бен рухани рухымызды қайтадан жаңғыртуға осы Ахмет тану ғылымы үлес қосады. Осы сұққан орай сөзімді қорытындылай келгенде, мен осы бүгінгі баяндамамды мынадай бір сөзбен аяқтағым келіп отыр. Біреу менен сұраса, Абайдың толық адамы кім деп, мен Абайдың толық адамы ол Ахмет Байтұрсынұлы деп айтқым келеді. Енді назарларыңызға рахмет. Болашақта біздің бағытымыз қалай болу керек дегенде, тағы да бір ұсынысымды айта кетсем, осы тіл білімі институты болашақта Ахмет танудың ең үздік орталығына айналу керек. Және екіншісі, біз болашақта осы Қазақстанның жоғары оқу орындарында, филология факультеттерінде Ахмет тану деген пәнді енгізуіміз керек. Өйткені Ахметті дұрыс танымаған, Ахметті дұрыс білмеген филолог, ол филолог емес деп санаймын өз басым. Өйткені Абай жолын оқымаған қазақ қазақ емес деп айтылады ғой. Сол сияқты Ахмет Байтұрсынұлын дұрыс меңгермеген қазақ тіл танымын дұрыс меңгереді деп айта алмаймын.
Nazarlarınızga rahmet. Suraklarınızga teşekkür. Al Ermukhan köp rahmet. Kurmetli artistler. Osı endi osınday bizge mümkündük berildi. Bu ülken jawapkerşilik. Mına men özümnün kızmetimdi aytıp otırmın. Sondagı kelgendegi birinci kolga alatın şaruwa osı Tıl Bilimi İnstitutunda özü Ahmet Baytursunulu atındagı Tıl Bilimi İnstitutunda Ahmet Tanu ortalığın aşu. Soğan katıstı jumıstar jürgüzülüp jatır. Bunu nege aldın ala aytıp otur desindir. Koldaushılar kerek bizge, tilektestik kerek, niyettestik kerek. Berse sol mine dayın bölümünün konsepsiyası. Bugünkü Ермуханның баяндамасы сол бөлімнің дайын концепциясы жалпы Қазақстандағы Ахмет Тану ілімінің мен енді солай бағалап отырмын. Әрине жетілдіретін тұстар бар. Кемел, кәміл дүние болмайды. Әр қашан жетілдіру керек. Не нәрсе болса да, қандай идея болса да, ал жалпы алғанда сол Ахмет Тану ілімінің концепциясы менің бүгін Ермуханның баяндамасынан соның негізін көріп отырмын. Енді бұл айып етпеңіздер, шабыттанып, өзімнің әріптесімді, өзімнің ұжымдағы қатарластың енді жаңағы бірге істеп жатқан әріптесімді сіздердің алдарыңызда мақтап жатыр деп ойламаңыздар. Өздеріңізде көріп отырсыздар, қандай маман екенін. Енді сұрақтарыңыз болса, осы тың мәселе жөнінен сұрап қалыңыздар. Сұрақтарға көшейік. Саламатсыздар ма? Менің бір сұрағым бар еді. Қоя беріңіз. Мына өздеріңізді таныстыра кетсеңіздер, құрметті әріптестер. Мен Смайыл Аянбай Тұрғанұлы, Жамбыл облысы Шу ауданы, Байғанұлын атындағы орта мектептің қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі. Менің сұрағым ағамызға, мына қазіргі таңда мына жоғарғы сыныптарға осы Абайдың толық адамын өтіп отырып қой, сол сияқты мына кімнің Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың бір әдебиеттік теорияларынан, тәрбие жөнінен осындай бір ұсыныстар жасауға бола ма екен мектептің бағдарламасына кіргізуге? Жаңа әдемі жан жақты әдемі айтылды ғой, сол нәрселерді қамти отырып. Иә, бізде сұрағыңызға рахмет. Бізде шын мәнінде Ахмет Байтұрсынұлын тануға арналған дұрыс оқулық жоқ. Шын мәнінде жеке зерттеулер бар, жақсы зерттеулер, бірақ соның басын қосқан дұрыс оқулық бізде жоқ. Ал енді оның бәрі болашақта болатын шығар. Ал енді жаңағы Ахмет Байтұрсынұлының идеяларына, оның көсем сөздеріне байланысты өте мол ақпараттар бар. Соның бәрін болашақта бәрін жинастырып, бір оқулық шығарып, оны мектеп бағдарламаларына енгізуге болады. Мен жаңада айттым ғой, Ахмет Байтұрсынұлы ол тілдік тұлға. Ол біз Ахмет Байтұрсынұлын тану арқылы біз тілдік білімімізді ғана көтеріп қоймаймыз. Тілді қалай жұмсау керектігін үйретеміз. Сондықтан да енді менің еркіме салса, мен сондай пәнді енгізер едім. Бірақ оны енді қолдайтын үкімет әрине билік. Сондықтан біз айтудан шаршамаймыз. Болашақта одан үмітіміз бар. Жақсы, рахмет. Сұрағым бар еді. Есіңіз тұр ма? Иә, қоя беріңіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Жанна, мен өзіңді көргеніме қуаныштымын. Рахмет. Айып етпеңіздер, әріптестер. Жанна ханыммен біз бірге еңбек жолын бастағанбыз. Мен аспирантурада оқып жүргенде Бөлтірік шешен атындағы 36-шы мектепте қазақ тілі пәнінен екеміз бүлдіршіндерден бастап орта буын балаларына сабақ бергенбіз. Рахмет, ана ханым, рахмет. Ұйымдастырып жатқандарыңызға үлкен рахмет. Енді Маралбек мырзаға қатысты емес шығар деп ойлаймын. Дегенмен сол бала кезімізде балаларды мұражайына алып барушы едік. Сіз айтатын Ахметтің үйде болмаған осының подвалында тұр деп жүрегімді бір ауыртып еді. Сол мұражай жайында бір кішкене айтып кетсеңіздер, не жаңалық болып жатыр екен? Мұражай жайында сұрағыңызға рахмет. Жанна, мұражай жайында, мұражайдың сыртында тақтайшада жазылған Ахмет Байтұрсынұлы мынандай үйде тұрды деп, мынандай кезеңдерде тұрды деп. Алматы кезеңінде жаңа мен өмір кезеңдерін айтып өттім. Алматы кезеңінде Ахмет Байтұрсынұлы үш үйде тұрған екен. Соның біреуі жаңағы бүгінгі мұражай болған үй. Одан басқа екі үйі қазір біреуісі Валиханов көшесінде болған, тағы біреуісі есімнен шығып тұр, осы Алматының бір жерінде болған. Үш үйде тұрған, үй болмаған емес, үй болған енді.
Рахмет, рахмет. Жақсы, рахмет. Құрметті әріптестер, қандай сұрақтарыңыз бар тағы да? Ермұхаметтің баяндамасы жөнінде, дәрісі жөнінде, кешіріңіздер. Бар ма сұрақтарыңыз? Мен бір ауыз айтайын деп едім. Айтыңыз, жақсы. Мына Марады Мырзаның, яғни Ермұхан азаматтың бүгінгі дәрісі біздің мына ғылым саласындағы үлкен бір жаңалық деп айтуға болады. Ұсыныстарының бары дәлелді. Сонша дүниені зерттеп тауып, бұл жарқы шығаруға тырысқан еңбегі мен ойлаймын ақталады. Ал енді айтып отырған әрбір сөзінен мен тыңдап отырып, ойпырмай бұл сөз, біз оны әр жерден шынымен бір шымшымдап, теріп жүр, суырып, не болмаса біртіндеп теріп жүрген жағдайларымыз бар қазір. Ахмет Байтұрсынұлының жазғаны қалай екен, дегені қайда екен, бір мұраларынан толық бір нұсқалар болар ма екен деп іздеп жүрген жандармыз. Сондықтан бұл жерде Ермұхан сенің жаңағы әрбір кітабын, әрбір мақаласының атауларымен нақтылап айтып отырғаның, мен ойпырмай енді осының бәрін жинақтап бір жерде бір кәдімгі осы іздеп жүрген жандардың тауып алатын бір кітапханасы ма, жаңа өзің айтпақшы орталығы ма, осы бір жерге жиналсақ, жинақталсақ қандай қалай болар екен, әлде соны Ермұхан бастады ма екен деген осы сұрақ мен бағанадан бері ойландырып отыр. Ең болмаса қазіргі жағдайда қолында не бар, ол нұсқалары қандай жағдайда, толық па әлі жоқ, әлде сен оны іздестіріп жатырсың ба? Мына сен айтып отырған барлық кітаптарын біз толық білмейміз әлі. Біз қазір тек сол тілжұмсар баяншы және оқу құралы әліпбиінің айналасында ғана жүрміз. Ал сен қазір айтып отырған одан басқа кітаптарын егер біз қолға түсіретін болсақ, біз онда қазіргі оқулық жазып отырған ғалымдар, әдістемешілер, олар әлі көп нәрседен мағлұмат алар еді деп ойлаймын. Ал өзің айтпақшы, біз шынымен ол толық адам ретінде Ахмет Байтұрсынұлын танитын болсақ, мойындайтын болсақ, ендеше оның мұраларын қазірден бастап біз білім беру жүйесіне қолданысқа енгізуіміз керек. Сонда ғана біздің қазіргі кішкентай балаларымыздан бастап, егер осы Ахмет Байтұрсынұлының жазғандарын оқып, не болмаса айтқандарын айтып жүретін болса, онда біз шынымен де абайша сөйлейтін ұрпақ Ахмет тұлғасына идеал, Ахмет тұлғасын идеал тұтатын бір азаматтар тәрбиелейміз деп ойлаймын. Рахмет айналайын Ермұхан. Әлі көп нәрсе күтеміз. Сенімен байланыста болғым келіп тұр. Тіпті Ана ханыммен бұл жөнінде сөйлескім де келіп тұр. Сондықтан бұл байланыс, бұл мынау дәріс қана емес, бұл кәдімгі әдемі пікір алысу, әдемі бір жаңағы не дейміз, осы дәріс жалғастығы ары қарай болады, жалғасады деген ойдамын. Ой пікір жалғасты тағы болады деп ойлаймын. Рахмет Ермұхан, рахмет, тәнті болдым. Кейбір сұрақтарына жауап бере кетейін, рұқсат болса. Жақсы Ермұхан, жауап беріңіз. Рахмет Бижан апай, көп көп. Апай, сіздің Бижан апай, жылы лебізіңізге рахмет. Енді жаңа сіз айтып жатсыз, осында толыққанды нұсқасын қалай алуға болады, қалай танысуға болады деп. Біз енді болашақта осы Анар апайдың бастамасымен біздің жоспарларымыз бар. Бұйырса Ахмет Байтұрсынұлының толыққанды еңбектерінің электронды нұсқасын жасаймыз бұйырса. Мен оны өзім жеке өзім ойыма түйіп жүрмін, Анар апай қолдайды, мен білемін апайды. Сондықтан енді бүгінгі таңда Ахмет Байтұрсынұлының осы шыққан еңбектерінің толық нұсқасы менің қолымда бар. Шыққан еңбектерінің, шықпаған еңбектері де бар. Болашақта осындай бір электронды тіл білімі институтынан сондай бір сайт па, сондай бір каталог па, сондай бір мүмкіндіктер жасалса, біз соның бәрін соған енгіземіз. Қазақ газетінде толық нұсқасын соған енгіземіз. Және осы Ахмет Байтұрсынұлын зерттейтін адамдарға ашық есік жасағымыз келеді. Енді жаңа да айтып жатсыз, Ахмет Байтұрсынұлының осы мұралары туралы. Ахмет Байтұрсынұлының мұралары телегей теңіз, шын мәнінде ол қазақ ғылымының, түркі әлемінің анау кімнің Польшадағы Янкевский бір ғалым бар, Польшада қазақ тілін білімді зерттейтін, сол ғалымның айтқаны бар еді. Янушкевич. Иә, сол ғалым түркі әлемінде дейді 20-шы ғасырда
тек қана қазақ емес, түрк әлемінде ондай ғалым болған жоқ деп айтады, мойындады. Янковский. Байтұрсын. Янковский шығар, Янушкевич. Рахмет, Берлхан, рахмет. Келе байланыстар шығамын. Тек қана рахмет сізге. Көп рахмет. Мына жерде құрметті әріптестер, біздің бүкіл дәрісімізге бастан аяқ қатысып отырған біздің ұстаз өзі бірнеше оқулықтың авторы Айсұлу апай Қасымбек бар. Ол кісі қазір мына электр тоғы өшіп қап қатыса алмай, маған WhatsApp-пен сұрағын, ұсынысын жіберіпті. Рұқсат етсеңіздер оқып берейін. Мектепте болып жатқан реформалар батпағында қазақ тілінің дүбара кейіпте қалмауын құтқару үшін мектеп мұғалімдері тіл жанашырларына айына бір рет Ахмет сабақтары, сонымен бірге қарапайым көпшілікпен тілді дамуына байланысты 70-ші жылдарда болған халық университеті сияқты тіл тағдыры атты танымдық ақпараттық онлайн, кейде офлайн көкірегі ояу қалың көпшілікті жұмылдыратын жобаларды қолға алу керек, ойланшы депті. Өте жақсы ұсыныстар. Біз осы айтып жатырмыз ғой, біздің институт Ахмет танудың мықты орталығына айналуды көздеп отыр. Иншалла сол жұмыстардың аясында Айсұлу апайдың берген ұсыныстарын ескереміз. Себебі енді мен өзім Эйнштейннің сөздерін жақсы көрем. Нұргелді ағай, білесіз бе, баяғыда сізге алып кеп едім ғой. Эйнштейн бүйтіп айтыпты. Енді мен кішкене қарапайымдандырып айтатын шығармын, өйткені толық мәтінін дәл сол күйінде ұмытып қалдым. Если ты не можешь объяснить свое открытие бабушке, грош цена тебе как ученому, депті. Старушке. Яғни сен өзіңнің жаңалығыңды жас балаға немесе ересек жасы келген адамға түсіндіре алмасаң, онда сенің ғалымдығыңның құны төмен дейді ғой. Сондықтан біз ойлап отырмыз, алдағы уақытта институттың мұны көріп отырсыздар, қандай іргелі ғалымдар бар. Осы кісілердің еңбектерін қарапайым жұртшылыққа, кәсіби қауымдастыққа, ұстаздар қауымына, жоғары оқу орындарының профессорлық ұстаздық қауымына мүмкіндігінше қолжетімді тілмен дұрыстап түсіндіріп жеткізумен жүйелі түрде айналсамыз. Айсұлу апайдың ұсынысына осындай жауап. Басқа сұрақтар бар ма? Бір ұсыныс айта кетсе бола ма осы жерде? Болады. Болады. Мына жалпы айтып жатыр ғой, осы қазір соңғы кезде мына мектеп мұғалімдеріне жаңартылған бағдарлама дейміз ба, курстар өте көбейіп кетті. Сол сияқты осы Ахмет Байтұрсынұлының еңбектеріне байланысты жаңағы тіл мамандарын бір жинап курс өткізу мәселелерін қолға алсаңыздар керемет болар еді негізі. Көп рахмет, көрдіңіздер ме, сіздердің ұсыныстарыңызды біз міне енді арқау етіп соны алып, осындай шараларды бізге ұйымдастыруға көмектесетін, яғни мұғалімдерге тікелей шығуға себепкер болатын мекемелерге барамыз. Мысалы, өрлеу, жаңағы мұғалімдердің біліктілігін жетілдіру орталықтары бар. Сол жақтарға байланысқа шығамыз. Алла бұйырса, атқаратын істер көп. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Ермұханға. Құрметті әріптестер, түстіктің уақытына дәл келіп жаңағы бүгінгі дәрістеріміз межесіне жетті. Егер басқа сұрақ, ұсыныс жоқ болатын болса, онда бүгінгі дәрістерімізді аяқтайық. Меніңше әр күнде осы өткен әрбір үш күннің әр күніндегі дәріс бірінен бірі өткен тамаша және бір бірімен байланысты болып жатқан сияқты. Неге дегенде қараңыздар, ертеңгі өтетін дәріс авторы, яғни Ғарифолла ағайымызды ең алғашқы дәрісте өзінің сөзінде Нұргелді ағай арнайы атап, ол кісінің Ахмет тануға қосқан үлесін көрсетіп кеткен. Бұйыртса, ертең осы кісінің дәрісін тыңдаймыз. Ғарифолла Әнес, филология ғылымдарының докторы,
Ағайды мен тек қана ғалым деп танымаймын. Ағай үлкен қайраткер, Ғарифолла ағай. Жақсының жақсылығын айт, нұртасысын дейді. Біз мысалы қазір ұлт газеті деп мақтанып жүрген ана тілі газеті кезінде алғашқы нөмірі осы біздің Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының қабырғасынан шыққан еді. Соны ұйымдастырып, сол газетті газет қылған осы екі адам бар болса, соның бірі Ғарифолла ағай. Неге екі адам деп отырмын? Оның бірі және біздің Нұргелді ағайымыз. Міне қазір газет қандай деңгейде таралады? Елге танымал, барлығымыз сүйіп оқимыз, ана тіліміздің қорғаны болып тұр. Осыны міне Ғарифолла ағайдың тұлғасын таныту үшін айтып отырмын. Қазіргі кезде Ғарифолла ағай жаңалықтағы қуғын-сүргін құрбандарының мұражайының басшысы. Ағай алаштың жоқтаушысы. Сол алғашқы алашқа қатысты зерттеулерді жүргізген біздің азаматымыз. Бұйыртса ертең сағат 11-де дәрістер басталады. 11-де бір 15 минуттық сол жаңалықтағы саяси қуғын сүргін құрбандарының мұражайы туралы қысқаша ақпарат беріледі. Сонан кейін ағайымыздың өзінің дәрісі болады, ұлттың ұлы ұстазы деп аталады. Ертең кездескенше сау саламат болыңыздар. Сау болыңыздар. Көп-көп рахмет сіздерге. Рахмет. Сау